Ян. Ассаламу алейкум, дарғандалай елі, қайырлы таң. Таң берекелі болсын, оянған көрермен. Бүгін күндеріміз берекелі, мерекелі, ырысты болсын, жақсы жаңалықтардың басталған күні болсын. Жаңа аптаның жаңа күні жақсылығымен келсін, құрметті көрермен. Тікелей эфирдеміз әдеттегідей, оян ұжымының сіздерге бүгін дайындаған қызықтары өте көп. Түзгіндейтін жарқынай қыздарыңыз бен алмасып аларыңыз. Ал құрметті көрермен, бұдан басқа сізді қандай қызықтар бүгін күтеді екен, дәл қазір білесіз, біз бастаймыз. Оян. Елімізге белгілі әнші Нұрлан Өнербаевтың балалары туралы ақиқат. Өнер жұлдызының жеке өміріне, жанұясына қатысты не білеміз? Нұрлан Өнербаев отбасымен бүгін біздің студияға келе жатыр. Сәлден соң сұхбаттасамыз. Беліңіз ауырып жүрсе, йогамен айналысыңыз. Мамандар осындай кеңес айтады. Бұл қаншалықты дұрыс ем, жаттықтырушылардың өзінен сұраймыз. Тікелей эфирге қоңырау шалыңыз, бірге жаттығу жасайық. Картоппен аяқты емдеуге болады. Әсіресе табанынан таусылып жүргендерге таптырмас кеңесіміз бар. Сенбесеңіз, оян хабарынан көз жазбаңыз. Оян. Үш сағат бойы сіздермен біргеміз. Оян таң хабарын көрермендері жібер алмаңыздар, алыстамаңыздар, хабар арнасын қосып қойыңыздар. Ал олай болса таңғы көңіл күй бізден басталады, ояннан басталады. Сондықтан біз сіздерге дәл қазір ән тыңдап бір сергіп алуды ұсынамыз. Осы орайда Қуандық Рахым табанан бейнеклипін ұсынамыз сіздерге. Шіркін ауылда табанан, ыстық табананды алып келіп, ортасын сармайды салып жіберіп. Әжеңнің әңгімелері. Сосынына, сарымайға салып, ыстық шайменен. Шай демекші, қазір бізді таңертең ұйқыдан тұрып, мүмкін біреуде еңбек демалысы, мүмкін біреуде баланы оқуға жинау керек болып ерте тұрды, өзі жұмысқа бару керек болып, немесе бәрі бірге тұрып ыстық шайды қойып-қойып, күнді бір алдымен жылы су ішіп алу керек және де шай ішу. Сен мысалы, бізде қазақта көп бар ғой, бүгін таңертең шай ішіп. Шай ішпей шығып едім, содан мазам болмай тұр кішкене, басын ауырттыр деген болама сен өмірі? Жас өткен сайын болып жатыр, бұрын болмайтын еді. Бұрын мамаларымыз айтатын еді осы, маған да мамам басым ауырды, бүгін шай ішпей едім, шайымдың жай болмады деп, жоғындан деді, ал шай бергенше. Немесе жұмыс күні барысында да бір шай ішпейлікші, жұмыс жүрмей тұрғандай деген сияқты. Сенде бар ма? Желімен, менде болып тұрады рас, ыстық шай ішкен кезде бір демің ес басқаша болатындай. Тері бір бұрқ өтеді де, көңілін көтерлі түседі. Менің бұл жалпы сұрап тұрған себебім, диетологтар шайға қатысты қызықты деректерді жариялапты. Эми Гудсон есімді медицина маманы қара және көк шайдың пайдасы көп дейді. Әсіресе қара шай кофе секілді жүрек және қан тамырларының қалыпты жұмысына оң әсерін тигізеді екен. Ал Криста Бест деген диетол қара шай асқазан мен ішектің жұмысын жақсартады дейді. Шайдың ішіндегі танниндер бактерияға қарсы күресті арттырады екен. Ал шөптен қайнатылған шай ас қорытуға өте пайдалы. Мысалы жалбыз және зімбір қосылған түймедақ шайы іштің кебуін, жүрек айнуын басады екен. Мамандар көк шайды жиі тұтыну адамның артық салмағынан арылуға көмектеседі дейді. Берекелді. Сосын жалпы шай керісінше зиян деп айтады. Енді зиян деп ойлаймын, себеп тіске. Тістің түсі өзгеріп бастайды, байқайсың ба? Сосын керісінше жаңа тіс өзгерсе, онда асқазандағы, асқазан түсі де солай өзгереді, қалдықтар сол жақта қалып қойды деген түсініктер де бар. Басы мөлшерден тыс көп пайдаланбау керек, кез келген дәрумен де сондай ғой. Сен ағзаға ол келмес болса, өз зиянын тигізе бастайды. Сондықтан шайды да пайдалы екен деп көпіріп шай бермеңіздер дегенім. Енді дәл осы орайда арғарай біз эфирімізді жалғастырамыз. Оян хабар тек экран алдындағы көрермендерін ғана емес, тұрғындарды да қуантып, бүгінгі күн сәтті өту үшін адамдардың бір-біріне таңғы тілегін жеткізеді. Біздің балғын қазір қалада жүр, таңғы тілегі айдарына кезек берейік. Оян. Таң берекелі болсын, ақ қорабымды қолтығыма қысып, далаға шықты мақсат біреу, қала тұрғындарының қуанышын еселеу. Қызық, бүгін қандай жан жолығады екен? Сәлеметсіз бе, хабар арнасы оян таңғы хабары. Қасыңызға жайғассам, 2-3 минут уақыттарыңызды бөле қойыңыздар, е? Сен атаның қасында келе ғой тұра ғой. Таңдарыңыз қалай атты бүгін? Өте жақсы өтті. Өте жақсы тұрдық.
Сіздің шатар. Құдайға шүкір, жақсы бәрі. Сен таң қалай атты? Жақсы. Жақсы атты ма? Таңертең нешеде тұрдың? Ой, біздің бала жетте тұрады. Мінсіз күн сіз үшін қандай күн? Таңертең барлығы жақсы болып тұрса, сол күннің бәрі жақсы ғой. Жаман күн жоқ. Идеальный день, когда ты просто. Мінсіз күн. Таңертең жақсы көңіл күймен оянып, дәмді таңға ас ішу. Жақындарың қасыңда және сүйікті жұмысыңа асығу. Алла тағала өмір берсе, аяқ қолың сау болса, ойнап күліп балашағаң ортасында жүрсең, сол мінсіз деп есептейміз. Қазір міне құдам мен құдағиым Алматыдан келіп, соларды қыдыртып жүрген жай бар. Енді осыдан артық қандай күн керек бізге? Аман есен, басымыз тыныш, бейбіт өмір сүрген, сол біз үшін ауырмай, ешқай жеріміз мазаламай, сол мінсіз. Айтыңшы, Алматыдағы мінсіз күн қандай күн, ата? Ол Алматыдағы мінсіз күн дегендер, әр күн өзінің бір қызығы қуанышы бар. Сол таңертең тұрғаннан күнің ашық, бала шағаң аман есен, тыныштық болып атса, мінсіз күн сол болады. Көрермендерге өз тарапыңыздан бір жақсы тілек айтсаңыз, сосын менен мына ақ қорабының ішінен бір сыйлық алып, немереңізге беріңіз. Енді аман болайық бәріміз де, сіздер де. Енді күз басталып жатыр. Балалар мектепке шығып жатыр. Еліміз тыныш болсын, амандық бәрімізге. Әр кімге берген өзінің өлшеу өмірі бар. Бәріне сабырлық керек. Сабыр бар жерде бәрі болады. Деніміз сау болсын, бала шаға аман болсын, ел жұрт аман болсын. Когда у человека независимо как ем. Басқа түскен қиындық қандай болмасын, өзіңіздің ең басты мақсатыңызды ұмытпаңыз. Не үшін, неліктен, қай бағытта келе жатырмын деген сауалды қойыңыз. Ал ең маңыздысы, бұл қиындық адамның жетілуіне көмектеседі. Сондықтан қиындықтың жаманы жоқ. Ол өсуге, дамуға келеді. Бұл сені жақсы өмір сүруіңе жетелейді. Осыны ұмытпаған жөн. И это приводит тебя только в лучшую жизнь. Заманымыз тыныш болсын. Тыныш болса, қуанышта береке де барлығы болады. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет сіздерге, хабар арнасына. Осы күн суытып келе жатыр, жылы киініп жүріңіздер, ауырмаңыздар, кішкене балалармен қыдырмаңыздар, көп тұмаулар шығып жатыр, балаларыңызды жақсы қараңыздар. Халқымызға, мына елімізге, жерімізге ең бірінші Құдайдан тілеймін де, Алла тағала мынау қазақ деген халқыма, еліме, жеріме бір тыныштық, соғыс деген болмасын. Жаңағы ашаршылық деген болмасын. Кезінде бір нәубеттер болды ғой, 27-ші, 35-ші жылдары білетін шығарсыңдар. Сондай болмасын, соғыс болмасын, жерімізде, елімізде тыныштық болсын. Халқымыз өсіп, өніп, өркендеп өсіп, Астанамыз, Алматымыз, әр қаламыз өсе берсін. Бала шағамыз, жастарымыз өсіп, жер-жерге, басқа мемлекеттерде танымалды азаматтар болып жатса қандай жақсы. Соны тілеймін. Оян. Біз жалғастырамыз, ал кешегі ақ түйінің қарны жарылып, қазақстандықтар бір күн аспан қатып қуанған біздің команданың жеңісімен мемлекет басшысы құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев футболшыларды құттықтау үшін ойын аяқталған бойда киім ауыстыратын бөлмеге арнайы келген. Спортшылар үшін бұл бір ерекше сәт болды. Қазақстан құрамасы президентті зор қошеметпен қарсы алып, осындай қолдауға қатты қуанғанын айтып, мемлекет басшысына доп тарту етті. Астана аренада өткен Қазақстан мен Солтүстік Ирландия арасындағы матчты тамашалауға Қасым Жомарт Тоқаев арнайы келген. Сондай-ақ әйгілі боксшы Геннадий Головкин де келіп, біздің құрамаға жанкүйер болды. Қазақстан командасы гол соққан сәтте президентте орнынан тұрып, қазақстандық футболшыларға құрмет көрсетті. Спорт жанашыры, спорт комментаторы Ермұхамед Мәуленнің пікірін тыңдайық осы жеңіске қатысты. Ұпайымыздың саны көбейіп жатыр. Өздеріңіз байқадыңыздар, Еуропа чемпионатына шығуға деген әлі де мүмкіндіктер жоқ емес, бар. Дегенмен соңына дейін таласуға мүмкіндік туды деген сөз, енді бізді сырт алаңда ауыр-ауыр екі матч күтіп тұр: Данияға және Финляндияға. Айтпақшы, қазір осы матч аяқталғаннан кейін Дания мен Финляндия бір-бірімен кездеседі. Сол ойын тең болғанын біз күтеміз. Жалпы қазақ еліне әлбетте жеңіс құтты болсын деген келіп отыр. Барша осы қазақ ұлттық құрама командасын қолдаған адамдар барлығына да алғыс айтамыз. Тамаша, тамаша.
әр футбол сүйірқауым жігіттердің арасында әдетте болады. Кім жеңет деп ойлайсың? Ол біздің Қазақстанның басқа командалармен ойыны болсын, басқаға бір жорамал жасап өзінше. Сөйгізе тұрып. Анаған болса, анатоп анаған болса. 2-0 болады, 3-те 1 кеттік бәстесеміз деп, сен оны қайдан білесің? Ой, мен көріп келдік қасиетім бар. Басқа деген сияқты сол жалпы. Отып қалғаннан кейін қандай көңілке болады? Отып қалғаннан кейін сенің түсің сені алдады. Жалпы түс көру, сынықшы болу секілді тылсым дүниелер өте көп қазір заманда осындай талас пікір тудыратын жұмбақ әлемнің бірі сиқыр өнері. Бұл өнер өнер ме әлде адам бойындағы ерекше қасиет пе? Сиқыршылар қанша табыс табады? Бұл сұрақтарға Ғалияның сюжетінен жауап табамыз. Оян. Менің сықылыма қарап бүгінгі тақырып не жайлы болатынын түсініп қойған шығарсыз. Фокус деген не? Оның әлемімен толығырақ танысу үшін сиқыршы Александр Ткачук көмектеседі. Александр, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Неге бұл саланы таңдадыңыз? Биге қатысып жүргенде сүйікті үйірмем жабылып қалды. Содан теледидар көріп отырсам, бетперде киген адам сиқыр көрсетіп жатқанын көрдім. Сол сәтте шабытым ашылып, жаңа мақсат пайда болды. Адамдарды таңқалдыру арқылы ақша табу мүмкін екен. Айна қанша табыс табасыз? Орта есеппен 500 мыңнан 2 миллион теңгеге дейін барады. Бұдан кейін сиқыршы болып кету мәдден мүмкін. После этого сюжета. Колода карт 54 карта. Қараңыз, қолда тұрған 24 картаны араластырамын. Өзіме кез келген картаны таңдаймын. Мысалы, 7 қарға менің таңдауым керек. Это будет семерка. Пик это будет моя карта. Үстерге қояйық, қолмен жауып тұрсаңыз да болады. Енді 7 қарға сізде кез келген уақытта тоқтату рұқсат. Вы скажете стоп в любой момент. Просто стоп, хорошо? Поехали. Стоп. Қазір ме? Это будет ваша карта, запомните. Ал бұл сіздің картаңыз. Есте сақтаңыз. Маған көрсетпеу керек. Камераға көрсетейін. Суырып алып араластырамыз. Карталар сиқыры жүзеге асып жатыр. Бастапқы карта 7 қарға менде. Ал сізде не? А что у вас на столе? Посмотрите. Сиқыршы болу үшін қандай қабілет керек? Иллюзия әлемі кең. Қазір сиқырлар сатылады. Олардың мықтысын алған жөн. Оның үстіне харизма, сөйлеу мәнерімен жұмыс істеу керек. Покажите мне сейчас. Тым болмаса, бір сиқырдың сырын ашыңызшы. Раскрыть его секрет. Давайте, раскрою. Очень простой трюк. Сізге оңай сиқыр көрсетейін. Бірден қайталай аласыз. Ол үшін резинке керек. Если надеть их на... Оны екі саусаққа кигіземіз, сөйтіп резинке өзі сол бетке ауысады. Резинкені астына қарай тартамыз. Оның ішіне 4 саусағымызды саламыз. Мына бет көрермендерге арналған, ал арғы жағы өз ісін істейді. Қолды көтеріңіз, сап, резинке өзі ақ секірді. А у вас было, когда вы, допустим, показываете фокус, да? Жүзеге аспай қалған сиқыр болған ба? Қолайсыз жағдайлар болған сиқыр ешқашан кепіл бермейді. Сондықтан үнемі екі нұсқа дайын тұру керек. Әрдайым қосымша жоспар бар дейсіз ғой. 90%-да әрбір сиқыршының екінші жоспар дайын тұрады. Қазақстанда сиқыршыға қалай қарайды екен? Көбі сиқыршыларды алаяқтар деп ойлайды. Бұл шындыққа жанаспайды. Біз адамдарға шынай эмоция беру арқылы сіз сияқты өз жұмысымызды істейміз. Предлагаю вам перейти к следующему фокусу. Он связан келесі с знаменитыми личностями. Жұлдызды таңда сиқыры. Список знаменитых людей. Таңдаңыз қазірді тауып берейін. Пушкин, Стивен Сигал, Салоне. Осының ішінен бір адамды таңдауыңыз керек. Қағазды ұстап тұрыңыз, маған қарауға болмайды. Кім екенін қарамаңыз. Я тоже не смотрю. Крестик нолик ойынын білесіз бе? Сол ойынды ойнасақ қалай қарайсыз. Я хочу с вами сыграть. Но на самом деле это была не просто игра в крестике. Негізі бұл ерекше ойын. Бұған дейін бір жұлдызды таңдап едіңіз, есіңізде ме? Нашей игры выбрали одного знаменитого человека из сотни. Прочитайте и назовите, кого выбрали. Ал, кім түскен екен, оқыңыз. Что там, кто там? Головкин. Геннадий Головкин? Геннадий Головкин, шынымен бе? Ал, ойын тоқтасын, айналдырсаң, артынан Геннадий Головкиннің өзі шығады. Сіздің жүрген әрбір қадамыңыз суретке дәлме-дәл сәйкес келді. Осыны сиқыр деп айтты. Я, достар, белгілі бір уақыт аралығында барлық ойыңызды, назарды, тіпті жан тәніңізді жаулап алатын бұл сиқыр мәңгілік құпия болып қалады. Оян.
Таң беркел болсын, оянған көрермен, көріп тұрғандарыңыздай, бізде эфирде қонақтар, Шолпан Жарас, йога жаттықтырушысы, Лаура Алдоғар, йога жаттықтырушы бүгін бізде қонақта. Қалайсыздар? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Рахмет. Намасте деп амандаса ма? Я, намасте деп айтылады. Я, негізі йога қай жақтан шыққан? Йога негізі бұл бізде Индиядан тап болған. Осыдан 1000 жылдар бұрын. 5000 жыл бұрын деп мен де оқығанмын. Дұрыс. А сіз тағы оқыдыңыз ба? Ең басты йоганы ер адамдар жасайтын. Иә, алдымен ер адамдар, кейін барып әйелдер. Кейін әйел адамдар рұқсат берген. Келіншектерге не үшін өтіп кетті екен? Неге ер адамдар айналыспай қойды екен? Жоқ, ер адамдар да айналысады. Негіз Қазақстанда ер адамдар айналыспайды, я? Жалпы мен соңғы кездер бір таптаурын ой шығарау. Қыздардың баратын айналысатын спорты не аламыз біз деген. Қазақстанда түсінік қалыптасып қойды, я? Үлкен қыздар көбіректі. Жалпы йога ерекшелігі, йоганың ең үлкен ерекшелігі ешқандай жасқа қарамайды, салмаққа қарамайды, я? Күн мезгіліне қарамайды, таң, кеш, кез келген уақытта, және де ең негізгі мақсаты йоганың денсаулыққа пайдасынан бөлек ол ойдың тынығуы. Дұрыс қой, дұрыс ойлай білу. Жүйке жүйесіне жақсы пайдасы тиеді деген. Эмоционалды, физикалық әл-ауқатты жақсартуды, расында рухани деңгейді орнату үшін келіпізген. Мен йогаға бармайым, бірақ менің осы құрбыларым, дамып жүрген, сонда керемет қыздарым барлығы йогаға барады, бір барғанның өзі керемет йога деп қазір тастамай барады. Ол деген жаңағы денеменен ойдың бір ұшқыр болып, бір керемет деңгейде тұруына көмектесетін сияқты. Және де ең қызық нәрсе айтты шақына кесір. Мен осы йога жаттықтырушылармен сөйлесе жүргенде, жалпы оқып, зерттеп жүрген кездеге. Сен сонда йогаға барғансың ба? Жоқ, өзім қатысқан жоқ, бірақ сөйлесіп, осылай сұхбаттасып, өзімнің оқығаным бар. Сондағы йога жаттықтырушыларының айтқан дәлелі, дерегі артық салмақтан қиналып жүрген азаматтарға, азаматшаларға 2-3 ай айналысқаннан кейін қайтадан семірмейтіндей дене қалпына келеді екен. Рас па? Рас. Сол үшін әйел адамдар бұл жігіттен жақсы өтірді. Үзілмей, күнделікті уақытта диета ұстайтын адамдар бар, спортпен айналысады. Бірақ олар спортпен айналыспай қойса, толып кетем деген түсінік те бар. Ал йогамен айналса, қайта салмақ жинамайды сонда. Мен бұл дұрыс тыныс алуға байланысты йогада. Тыныспенен көп жұмыс жасайды. Сіздер тыныспен көп жұмыс жасайды. Дұрыс, иә. Жалпы дене конституциясын өзгертуімізге болады йога арқылы деп айтайықшы, иә? Сіз мында өзгерте бастайсыз. Өзіңіз бөтен ойлай бастайсыз. Иә, көрермендеріңіз арасында да біз сияқты адамдар бар шығар, иә? Мысалы, Алмас біледі йоганың не екенін. Ізденген мен білмеймін йоган не екенін. Жалпы біраз жыл болды ғой деймін, бір 5-6 жыл, иә, соңғы жылы осы йога Қазақстанға кіріп тіпті барлық айналысатын. Бұрын йога деген мен үшін бір дін сияқты ма, басқа бір әлем болып көрінетін. Ол ешқашан бір айналысып осындай бір күнде айналысатын, жаттығуға айналады деп ойлаған жоқпын. Иә, оның тағы бір күшті кереметі жаңа бел ауруларын емдейді деген түсінік бар. Ең бір жақсы әсері расында да бел ауру, омыртқаны созып, кеудеңізді ашылудың барлығы жақсы белсенді білдіреді. Біз жаңа эфир басында да айттық, беліңіз ауырып жүрсе, йогамен айналысыңыз деп. Енді сіздер өздеріңіз жаттықтырушы маман ретінде көрерменге қарай отырып, камераларға қарай отырып айтсаңыздар, егер мәселен беліңізді мына жерінде, мына тұсында осындай бір ауыршаңдық байқасаңыз, сезіле бастаса, осындай сынды жаттығулар жасасаңыз болады деп. Қазір енді клубысы жаңағы отырыңқы жұмыста істейді ғой. Оған арналған біз қазір жаттығуларымызды көрсетеміз. Біз бірге қайталай отырсаңыздар болады. Мен де отырып орындық алсаңыздар болады өздеріңізге. Қазір бір жұмыста отырып біз осындай отырған орындықта жасай береміз. Осы жаттығулар немесе жаңағы неді кілемшелер керек емес. Жақсы, рұқсат етсеңіз мен мына жерде отырайын да. Баста маған да керек, мен де алып келейін. Сізді алып қасыңызда тұрсаңыз. Себебі соңғы кездері біз коврикқа жайғасып отырамыз. Күн суығаннан кейін белдің аурулары өршіп бастайды екен. Шынымен де осы жолмен белім ауырып жүр. Маған бір көмек ретінде келіп тұрсыңдар сіздер. Қолдана отырыңыз. Ал ең басты бізге қарап, кәдімгідей сізде тура солай қайталасаңыздар болады. Кеттік, бірге қайталайық. Ең басты тынысымызды дұрыстап алайық, демалайық. Бір қолымызды кеудемізге қойып, бір қолымызды асымызға қойып, ішімізге қоямыз, дем аламыз, дем жәймен де шығарамыз.
Жеке жемізді тыныштыралдырамыз. Тыныс тек қана мұрын арқылы. Бірден бір тыныштандырып керемет сезімге бөледі екен. Жақсы. Енді сіз тұр осылай отырып, бізден бірге жәймендеп, бас мойнымызды оңға, солға қарай бұрылып. Белге арналған жаттығуларды бәрібір бірінші бастан бастаған дұрыс, е? Әрине. Бірден белге жаттығу жасамаймыз. Дұрыс. Бірінші денені оятып алып, содан кейін белдегі жаттығу өтеміз. Иә, дәл солай. Жәймендеп, оңға, солға қарай. Мен күшті болды. Қамыз. Және осыдан жәмінде бұрмалап, шеңбер жасап, оннан солға қарай, солдан оңға қарай. Жәмінде шеңбер жасаңызды болсады. Осы жаттығылар қанша уақыт алады? Мысалы, сіздерге адамдар келеді осы? 5-10 минутта болсады болады. Қазір біз беретіміз ол жалпы күнделікті өмірде қалыпта осы отырып жаса берсеңіз де болады. Ал енді жаттығуға келсек, сіз бізден бірге кеудемізді бері қарай дем аламыз. Иық пышақтарын қосамыз да дем шығарып артқа қарай созыламыз. О, керемет сезім. Көрдіңіз ба? Тағы да. Басыңа қан барады, е? Әрине. Дене тасымыз да жоқ. Кез келген бел ауруыма, мысалы, грыжа сияқты, оны не деп атайтын еді? Әсіресе грыжа, грыжа болған кезде, протрузия болған кезде, әсіресе осы йога жаттығуларын істеу керек адамдарына. Сол кезде бізде бүкіл жаңағы омыртқамыздың ортасы ашылып, жақсы жаңағы қоректеніп, орнына келе бастайды бұлшықеттеріміз, омыртқа ортасындағы дисктарымыз, жақсы пайдалы заттар бара бастайды. Енді осыдан, мысалы, қолымызды көтеріп, созылып, оңға қарай бұрыламыз. Қадың емінан ұстап. Арқарымызды я орнықты ұстап, көмітсе сөзіңізге. Тағы да. Омыртқан бір сапқа тұрып атқан есілдер ме? Тұр-тұр-тұр-тұр-тұр. Осы бір жетпей тұрған сияқты болды, е, алмас бізге осы бір оянуға. Енді біз былай отырсақ, сізді тұрысылы отыра бересіз. Жәрімінде енді кеудемізді ашып, бері қарай шеңбер. Сіздердің мысалдарыңызда енді нағыз йогаға барған кездегі жаттығулар. Біздің мысалдан, мысалы, жұмыста отырып, үстелдің үстінде ауырып кеткен кезде осылай жасап алған күнде, мәселен, жұмыс кезінде, жұмыс күні барысында. Әсіресе офисте істейтіндер, иә? Иә, иықтарыңыз талып, бүкірейе бастаймыз ғой біз. Иә, иә. Сондай кезде өзіңіз бір биіктеп, осына қарапайым ғана жаттығуларды жасай отырып, қан қысымын ретке келтіріп, омыртқаға да бір жеңілдік беріп, иә? Енді сіздерге тағы бір кекен көрсетіп жерсек, дәл осы орнықта отырған кейінде. Біз отыра береміз. Қолымызды жәймен алдыға алып келеміз, саусақтарымызды айқастырып, жоғары әрі артқа қарай тартамыз, омыртқамыздың бәрін созамыз. Оны енді үлкен саусақтарымызбен үлкен шеңбер сызамыз. Әр омыртқамызды сезінуге тырысамыз. Міне. Иә, кері бағытта. Операторлардан қосылып жатыр. Қолымызды алдыға созып, артқа қолымызды, жауырындарымызды бірге қосуға тырысамыз. Дәл осыны қайтадан қайталасақ болады. Мәссаған. Үлкен шеңбер сызамыз. Тағы да келесі бағытта. Алдыға. Және жауырындарымызды біріктіреміз, жауырындарымыз ашылып, кеуде қуысы ашылады. Шынымен де керемет жеңіл сезімге бөлініп жатырмын. Иә, күнделікті отырған кезде орындай бересіз. Иә, құрметті көрермен, алыстамаңыздар, біз дәл қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз. Оян. Оян. Таң берекелі болсын оянған көрермен. Бүгін бізде йога жаттықтырушылары Шолпан және Лаура бізге мысалдарын көрсетіп жатыр. Әсіресе бел ауруларын қалай йога арқылы емдеуге болады деп. Ары қарай жалғастырамыз, қазір
жарнамаға дейін біз жақсы бір жаттығулар жасап, керемет серігіп алдық Алматы. Денеміздің үстіңгі бөлігіне арналған жаттығулар дедік, енді денеміздің сәл астыңғы бөлігіне арналған жаттығулар. Иә, түсіндіріп өтейін, біз Алматы екеуміз жаңа студияда, егер жұмыста отырған болсаңыз, отырып ақ істейтін жаттығуларды көрсетіп жатырмыз. Ал қыздар жаңа йогаға барған кезде оның барлығын негізі қалай жасалынады, соны көрсетеді. Екі мысалды көрсетіп жатырмыз, ол да бір керемет болды деп ойлаймын, себебі жұмыста отырған кезде ойлаймыз ғой, ой, йогаға барып қана жасау керек деп. Бірақ сонда да студияда, офисте де бір жасап алған дұрыс, иә, беліміз қатты ауырып кеткен кезде. Қыздар, дұрыс қой? Әрине. Енді қараңыздар, дәл осы қалыпта отырған кезде ең бірінші біз жамбас сүйектерінің ішіндегі бүкіл жаңағы бұлшық еттерімізді қозғалтуымыз керек. Ол сіздер отырған кезде жамбасымызды алдыға және артқа қимылдатамыз, иә. Себебі қанша сағаттап жаңағы офистерде отырады ғой енді адамдар, иә, оларда бүкіл несінде застой пайда болады. Мүмкін тұрып ақ істесек ыңғайлы сияқты, иә. Енді қыздар, айтыңыздаршы, йога мен қатар фитнеске баруға бола ма? Немесе йога кезінде фитнеске баруға болмайды деген бір сондай бар ма? Болады. Енді аяғымызды алдыға шығарып жәймен ғана айналдырамыз. Келесі жағын бір сергіп қалдық, иә, кері бағытта айналдырамыз, аяғымыздың ұшына тұрамыз жәймен, өкшемізбен, өкшемен тұра алмаймын, табанымыздың ішкі жағына, сыртқы жағын, бүкіл ағзадағы жаңағы бұлшық еттеріміздің созылмалығы, ол бізде табаннан басталады негізі. Беттің тартылып әдемі болып тұруының өзі табаннан басталады. Сол үшін ең бірінші біліп қойыңыздар енді, иә, тек қана косметологқа бармай, иә, шынымен де кез келген сұлулық, иә, бірінші денсаулықтан, денердің шымыр болғаннан басталады. Ары қарай қандай жаттығу жасап жатырмыз? Біз енді астыңғы бөлігімізді шынықтырдық. Енді біз қазір, сіздер отыра берсеңіздер болады, біз өзіміз бұл енді тек қана қуана-қуана, иә, Алмас, тек қана белге емес, мойында да егер бір тұз жиналып қалса бәрінен бейтін сияқты ғой. Себебі мына жаттығудың ішінде тек қана біз белге арналған жаттығу емес, аяққа да, кейде аяқтың басы да қақсайды, мойындар да қақсайды. Сонда барлығы емделеді. Мына орындығыңызды өзіңізге пайдалы қылып пайдалансаңыз болады. Орындықтың артына келіп, иә, қолыңызбенен ұстап, арқаңызды түзетіп, кеуде қуысын ашуға болады. Шынымен үйде осыны рахаттанып жасаймын мен негізі. Иә. Қонақтар кеткеннен кейін бір осылай жаттығу жасап алу керек болады деді. Немесе бар нәрсені қабырғада созылып, тура солай ұстап, егер де стол жоқ болса да болады. Әр уақытта осыны бір бірін ұстап көтеріп жатады ғой, сол зиян ба? Айтыңыздаршы, сіздердің көзіңізге омыртқаны пытырлатып жібересіздер. Иә, иә, қазақтың әдеті. Қол сөйтетіндер бар ғой. Иә, иә. Негізі одан қатты ондай зияны жоқ, негізі бірақ пайдасы да жоқ. Просто адамға болады ғой сондай бір, өзімізде де болады ондай сезім, бір пытырлатқың келіп тұрады соны. Иә, иә, сондай кезде сол сезімді алып тастау үшін. Бірақ ол да бір дұрыс емес нәрсе ғой, иә. Демек сенің бойыңда денең бір шымырлық жетпеспей тұр, немесе йогаға бару керек, бұлшық еттерді созу керек дегеннің бір белгісі ма ол да? Егер адам артында қытырлатып берші десе, өзі айтып тұр ғой, мен шыныққым кетіп тұр, менің өзіме жетпей жатыр өзіме энергия деп тұр. Сондықтан келіңіздер бізге, Эйва студияда сізді күтеміз. Бұлшық ет қыздырылмай жаттығу жасау өте қауіпті. Дұрыс. Енді біз бұлшық етімізді қыздырып алдық. Енді қазір менің әріптесімменен бізге жаңағы арқамыздың бұлшық еттерін қатайтуға және де созуға арналған жаттығуларды көрсек, йоганың элементтері, сіздер қазір отырсаңыздар болады, кіріспей. Сіздердің мысалыңызда көреміз, иә. Біз ыңғайланып отырамыз, мен өзім айтып отырамын, ыңғайланып отырып, саусақтарымыз бірге қойып, өкшемізді сәл ашып қоямыз, жамбас сүйегін осы өкшемізге отырып, алдыға қарай қолымызды созамыз, арқамызды түзу ұстап, жамбасымызды. Бұл жаттығулар жас таңдамайды, иә? Иә, ажыратпаймыз, жас таңдамайды. Йогамен айналысамын деп ниеттеніп келген, кез келген жастағы адам осының бәрін жасайды, немесе жасқа бөліне ме йоганың жаттығулары? Кез келген, негізі жасқа емес, негізі бастапқы деңгейлерге бөлінеді, иә, шамалы қиындау деңгейі. Иә, басында кішкене қиын, оңай деген сияқты жаттығулар жасап. Біз енді қазір ви позасын істейміз, жоғарға, иә, жамбасымызды жоғары қарай көтереміз, арқамызды түзу ұстауға тырысамыз. Егер арқамызды түзу ұстау келмесе, тіземізді сәл бүгіп тұрсақ болады, өзімізге ыңғайландырып. Енді осы жерде бірінші барған кезде денең бір өзіңе бағынбай, біртүрлі болып тұрады ғой.
Бұл поза, жаңағы бүкіл ішіміздегі құрсақ қуысындағы ағзаларды орнына келтіруге, көтеруге көмектеседі. Кері потому что позамыз. Енді не деп аталады жаңағы сіздердің тұрыстарыңыз? Ви, ви. Ағылшынның ви әрпі бар ғой. А, ви деп аталады. Иә, ви позасы аталады. А, тағы да сондай атауда бар, иә. Кейін. Мәссаған. Кейін денеміздің салмағын алуға қарай береміз. Сонда қазақша қалай болады? Төмен қарап тұрған ит па, или бетімен төмен қарап тұрған ит? Тұмсығын жерге қадаған ит. Тұмсығын жерге қадаған ит. Шынтақтарымызды кеудемізге қарай тақап, ең бірінші иегімізді, осыны кеудемізді. Сосын кейін кобра құсап, кобра деп аталады. Кобра құсап, басымызды жоғары көтеріп, мойнымызды созып, иығымызды артқа және төмен тартып, кеудемізді ашамыз. Бірінші барған кезде мынадан бәрінен басың айналып, бір кішкене жағымсыз жағдай болуы мүмкін ба? Себебі болады қыздарда. Қазір кішкене айналысқан өзінде әлсіреп, бір түрлі сезімде болып жатырмын. Тамақ жегеннен кейін істеуге болмайтын. Әрине, 2 сағат бұрын ғана болады тамақ жеуге. Дәл осы 2 сағат бұрын. 2 сағат бұрын кемінде. Сосын анау өт жолын жақсы айдауына көмектеседі. А негізі йога жаттығуларын қай кезде жасаған дұрыс? Иә. Деп өзінің проблемасын айтып кетсе. А қыздар йога жаттығуларын қай кезде жасаған дұрыс? Таңертең бе, немесе түсте, немесе кешке? Әр уақытта жасаған. Түннің ортасында тұра салып жасаған. Қолың тисе жасай бер дейсіз ғой. Иә, қолың тисе, көрдіңіз ба, сіз тіпті мықты жұмыста отырып та беліңізді ауырып қалса, сәл болса да кішкене өзіңізді белсенді ұстау үшін жасап көрсеңіз де болады. Мынау күз айларында шынымен де беліңізде қандай да бір ауру болса, сол бір қақсап көтеріліп шығатын кез екен. Иә, иә, шынымен. Мен сондай сезімді сезініп жүрмін қазір. Сіздер мен бір алдынан бір керемет құтқарушы болып шығып тұрғандайсыздар. Маған бір йогамен айналыс деген бір сондай бір тылсым әріптер келіп жатыр, құлағыма сөздер келіп жатыр. Осындай жаттығудан кейін бір шыны қызыл, иә, қара шай немесе көк шай ішіп жіберу керек те. Шамал демалып алып, демді ретке келтіру керек, оны да ұмытпау керек. Істеп-істеп алып, атып тұрып, жүгіріп, жұмыс істеп кетуге болмайды. Алмасы йогаға барған сияқтысың ба? Жоқ, мен шай ішу ортасындағы жаңағы осындай йога жоқ бойынша. Міндетті түрде шай ішеді, негізі көп студияларда шай ішеді. Иә, да? Кәдімгі шайыңыз ол. Ол дұрыс, иә. Индияның шайы беріледі арнайы. Жоқ, ондай емес пе? Енді индиядан келгенде. Қыздар, біз сіздерге алғыс айтамыз келгендеріңізге. Бізді қазір көріп отырып жаттығу жасаған көрермендер, біз жаңа бекер айтқан жоқпыз, жаттығу жасап болған кейін демді ретке келтіріп алу керек, және бір шыны шай жасап алу керек. Ендеше сіз деміңізді ретке келтіріп алуға болатын таптырмас бізде видео кадрлар бар. Керемет Қазақстан табиғатын қарай отырып деміңізді ретке келтіріп алыңыз. Оян. Үх, деп алдық. Иә, енді Оян таңғы хабар жалпы не үшін қосылу тұр? Біз сіздерді қызық ақпаратпен, пайдалы сұхбатпен қанық қылуымыз керек. Ендеше жұмысымыз жалғастырамыз. 12-17 қыркүйек аралығында жер планетасының тұрғындары 437 жылда бір рет ұшатын кометаны көреді. Құйрықты жұлдызды аяғы өтетін Нисимур кометасын жасыл түсінен бірден байқауға болады екен. Бұл құбылыс әсіресе Еуропа мен Азия және Солтүстік Америка тұрғындарына жақсы көрінеді, дейді ғалымдар. Иә, тағы да бір ақпарат. Қазір ақпараттық технологиялар үшін бәсекенің заманы, мысалы WhatsApp, Instagram, басқа да әлеуметтік желілер тұтынушыларын тарту үшін соңғы кезде неше түрлі функциялар қосып жатыр. Ал қытайлық Huawei компаниясы электр қуаты мен микробтарды өлтіретін технология ойлап тапты. Арнайы құрылғыны шығарған авторлар ол вирус пен бактерияны 99.9% өлтіреді деген сипаттама беріп отыр. Бағасы $1000 екен. Алатын бедің.
Мергелді алар едім, алар едім. Алып та қалу мүмкін, алдағы уақытта біздің орындықтарға келсін. Я, құрметті көрме, тағы бір қызық дерек ретінде айта өтейін. 11-ші қыркүйек Америкада бастық пен қарапайым жұмысшының орнын ауыстырып жұмыс деп көруге болатын күн екен. Ендеше сіздер де өзіңіздің бастығыңызға келіп Америкадан қалсамыз ба, не кәнеке екеміз орнымызбен ауысып көрейік деп айтыңыз. Я, бізде бастығымызға хабарласайық қазір. Я. Жарнамадан кейін құрметті көрермен, біздің студиямызға өнерлі отбасы Нұрлан Өнербаев ағамыз отбасымен келеді. Сұхбат болады, телефондарыңызды қолға алыңыздар. Жарнамадан кейін кездесеміз. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, өнер сүйері қауым. Қарсы алыңыздар, студия төрінде Нұрлан Өнербаев, әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері және ұлдары Мақсат Өнербай мен Марғұлан Нұрлан. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай таңғы? Көңіл күйіміз тамаша. Таңертең ерте тұрған адамның көңіл күйі жалпы көтеріңкі болады, мен оны өзім білемін. Иә? Айт, бәрекелді. Енді қазір эфиріміз жарқ ете түсті. Құрметті көрермен, эфир желісі ашық. Нұрлан ағамызға сұрақтарыңыз бар болса, айтар лебіздеріңіз бар болса, мархабат, теріңіздерде хабарласыңыздар, біз күтеміз. Нұрлан Әлтайұлы, енді ар жақта толып тұрған 250 мың сұрақтың қайсысы бірінші кетеді екен ау деп тұрмын мен. Бірақ енді қазір ең алдымен сізді әндеріңіздің бәрін жатқа білетін қазақ еліне тағы да бір еске салып видео кадрлар ұсынғымыз келеді. Әңгімемізге тұздық болсын, иә? Қанекей, тамашалайық. Үмітпен келер деген жолыңа қарайлады. Жайлап отыр менің ауылым, Алатаудың сол бір бауыры. Жапырағы жайған бәйтере, тебенге тартқан тамыры. Сезбеппін әке ертере. Шырған соң қарымым, қияға шыр қарымым, бәйгеге өзім қосқан топарымым. Адашым шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды. Осы ретте, Нұрлан аға, мен жеке басым үшін айтайын, сіздің қолыңызды алып студияда бет-бет отырып сұхбаттасу зор мәртебе мен үшін. Өте қуаныштымын. Енді, Нұрлан мырза, осы сіздің өнер әлеміне келуіңізге әжеңіз себеп болған екенді естідік. Ие, ол рас. Енді әжеміз бізді кішкентай кезінде қолымыздан жетектеп үлкен қалаға, енді ауылда тұрамыз ғой, мектепте. Демалысқа, каникулға шыққан кезде әжеміз бізді Алматыға көп қыдыртатын. Алматыға келгенде міндет түрде театрға, концерттерге, музейлерді аралап тұратын. Мен енді ойлаймын, сол әжеміз сол бізді бала күнімізден сол үлкен өнерге баулады-ау деп. Сіздің туған ініңіздің айтқан бір сөз бар, сұхбаты. Тыңдап алайықшы. Сейдім күл әжем деген кішкентай кезімізде, бізге жатар кезде ертегілерді айтып беретін. Ерте өстікті айтып беретін, сол көп деген аңыз әңгімелерді жатқа білет. Сол әжеміздің ең бір үлкен бір атқарған ролі осы екі ағамды өнерге жолдама берген біздің әжемізде ол. Бәрекелді. Ол енді рас, солай болды. Жалпы, біз қазақ елі сізді әнші ретінде таниды. Бірақ өнердегі жолыңыз, алғашқы қадамдарыңыз Мұхтар Әуезов театрындағы актер ретінде басталған бар. Негізі менің алғашқы мамандығым актер, театр актері мамандығы. Театрда жұмыс жасадым 12 жылдай. Енді ортаңғол, кейбір спектакльдерде, басты рөлдерде де ойнаған кездерім болды. Негізі театрда
мына аптасында жүретін қойылымдар бар ғой. Соның бір 14-15 шақтысында мен кәдімгідей ортан қол рөлдер ойнадым. Қандай-қандай образдар әсіресе есіңізде қалды рөлдер? Мысалға мен Башмағым деген спектакльде басты рөлді ойнадым. Мен сіздің әпкеңіздің комедиялық қойылымында да басты рөл ойнадым. Ана жерана қойылымында Жайнақ деген кейіпкерді ойнадым. Қан мен терде Рай деген кейіпкерді ойнадым. Айта берсе, біраз рөлдер ойнадым мен. Әрекет. Рахна? Иә, осы орайда сұрайын деп едім. Актерлық мамандығыңызды сағынасыз ба? Қазір бір жақын кезде бір ұсыныс түсті ме? Осы бір рөл ойнап кетсеңші, мүмкін сағынасың ғой, Нұрлан келсейші деген бір ұсыныстар болды ма? Ондай ұсыныстар болып тұрады енді, бірақ мен сонау 91-ші жылы өзімнің бағытымды өнерде ауыстырдым. Әншілікке қарай, өйткені мен театрда жүріп ән айта бастадым, жаңа Башмағым дедім ғой, ол өзі музыкалық спектакльдер болатын. Міне сол музыкалық спектакльдерде ән айтып жүріп, өзімнің сол әнге деген құмарлығым басымырақ болды да, қолыма гитара алып, елдің алдына шығып ән айта бастаған кезде, ел мені әнші ретінде ән айтқанымды қалап, ана жерде, мына жерде сұраныстар көбейе бастады. Сол кезде мен сол әншілік бағытқа қарай ауысып кеткенім рас. Бірақ мен өзімнің актерлығымды, драма актер екенімді, театр актер екенімді бірде бір концертімде ұмытқан емеспін. Бір параллель ретінде ән айтып тұрып, мен өзімнің сол өзімнің актерлық шеберлігімді де, актерлық қабілеттерімді міндетті түрде пайдаланам. Енді сіздің әншілікте, актерліктен әншілікке ауысқан кезеңде де бір танымал тұлға мен ықпал еткенім деген бар. Көрсеткіңіз келеді өзіңізге, тамашалай. Ән жағына қарай ойысып кетуіне кейде мен де себеп болып қалдым ау деп күдіктенемін. Өйткені бір отырыстарда өзімізше актерлар отырып, бір жастармен араласқанда гитарамен ән айтып, мен домбырамен ән айтып сөйтіп жүретін. Оның әнін тыңдасам, даусында бір ерекше үн бар екен. Соны мен айта бастадым, әй, Нұрлан, сенің үнің құлаққа өте жағымды, сен мұны әнді тастама. Бұл өнерің саған жақсы қанат бітіреді, екінші, үшінші қанатың болады деп бір інімнің арқасынан қағып, өзімше ақыл айтқан түрім болған. Білмеймін енді, менің сол мақтауым қатты әсер етті ме? Ақырын әнге қарай ауысып кетті. Иә, Нұрлан ағаның актер екенін білінеді. Қазақ қыздарында бірінші басына поэзиямен бастағаныңызда нағыз актер екенін сол жерде бір естіледі мен үшін. Енді тарихтан былай бері қарай оралайық. Жақында ғана Қазақстан аралап, екі ұлыңызбен концерт беріп келдіңіз. Марғұлан пианиномен сіздерді сүйелмелейінді. Мақсат ағамыз сізбен бірге дуэт айтты. Енді Қазақстанда, Астана қаласының тұрғындары құрметті 14-42 күні, 15-42 күні, Құдай қаласа, сол концерттің жалғасы болады Астана тұрғындарында. Жалпы гастрольдік сапар қалай болды осы жолы ұлдарыңызбенен? Жалпы бірінші рет шығып тұрсыз ғой, ұлдарыңызбен концертке? Гастроль сапарға. Ұлдарыммен бірінші рет, өйткені бұл өзі басталған 21-ші жылы осы Астанада, мынау әлгі COVID пандемияның кезінде жабық күйде біз айтылмаған бір әнім бар деп концерт өткізгенмін, өзімнің мерейлі жасыма, 60 жылдығыма байланысты. Сол кезде ойға алған бір жоспар еді, осы пандемия бітсе, ел аралап 60 концерт өткіземін деп. Мені сол жоспарымызды орындап, алдыңғы жылы Орал қаласынан бастадық. Орал қаласынан бастап, кеше ең соңғы концертті Атыраудағы Индер ауданында 21-ші концертінде өткізіп қайттым. Мені сол концерттің бәрінде менің екі ұлым Қасымда бірге жүрді. Елмен кейбір қалаларда тіпті екіден концерт өткізіп қайтқан кездеріміз болды. Мені сондықтан сондай бір жоспарлар болды. Балдарым немен бірге қатысты, елдің ықыласы. Енді Марғұлан кәсіби музыкант. Мақсат негізі өнердеге қадам басқан мақсат бірінші бала күнінде мектеп қабырғасында оқып жүрген кезде жас күнінде ән айта бастаған. Тіпті бірнеше байқауларға да қатысқан. Бірақ кейін енді өзінің қалауымен басқа бір мамандықтарды игеріп, сол салада біраз жұмыстар жасап. Кейін бірақ енді мына ән айтуға қайтадан құмар өзінің бір. Жалпы біршама көрерменге қазір сіздің ұлдарыңыздың өнерге жақындығы жаңалық болып жатқан сияқты. Біз Марғұланның әлеуметтік желден алған ел аралап, пианино мен концерт қойып жүрген бір видеоларын көрерменге көрсеткіміз келіп отыр қазір.
қазақ шебері, қандай керемет, керемет әсердеміз. Енді ұлдарыңыздан сұрасам, өзіңіз 84-ші жылдан бері гитарамен халықтың көңілінен шығып қаншама біздің енді менің де деп айтайын, иә, балалық шағымызды сыйлаған адамсыз, балалық шағымызды суреттейтін әндерді сыйлаған адамсыз. Әкелеріңіз әнінен мысалы біз жүрегі кең, сондай мінезі жұмсақ адам ретінде біз бәріміз солай сізді суреттейміз, иә, жүзіңізден нұр толып тұрады, солай біз сіздерді көреміз. Енді әрине сіздерден сұрағымыз келеді, әке ретінде Нұрлан ағамыз қандай, қаталдығы бар ма өзі? Өте қатал. Мәссаған, сенгім келмейді. Өте қатал, бірақ мінезі жұмсақ. Оны қалай түсінуге болады сонда? Айтқан сөзіне берік, и сондай беріктікті де бізден де талап ететін адамның сондай талапшылдығы, иә. Марғұлан, сіз енді кішкентайсыз ғой, сізге мүмкін, сіз өзіңіз ұлдарыңыздың қайсысына көп қатал болдым деп ойлайсыз? Кейде үлкен ұлдар ренжіп жатады, негізі үлкен ұлға көбінесе көңіл бөлдім деп әкелер айтады. Мақсат, былайша айтқанда, менің әкем мен шешемнің, тіпті әжемнің тұңғыш немересі, шөбересі, әкем мен анамның тұңғыш немересі. Сондықтан бұның жаңағы менің алдындағы құқығы інім сияқты болып келеді. Сондықтан енді мен ініме кішкене талапшыл болғаным рас, қаттырақ болғаным рас. Амарғұлан енді кенжеміз ғой, бұл өзіміздің қолымызда. Бұл өзің балам десеңші. Қолымызда туылды, қолымызда өсті әлі күнге дейін. Сол анасы екеуіміз осы баламызға үміт артып қарап отырмыз. Сондықтан әрине дұрыс жүр, дұрыс тұр, дұрыс орта таңда. Ауылдағы аталар ең кенже баласын, оригинал балам деп айтады ғой. Өмірде шалыс қадам баспа деп талап қойып отырамыз, бірақ енді мен енді өзі айтсын, егер мен қатты қатал болып жатсам. Жалпы дұрыс айтты, кенже болған соң және әкемнің махаббатын, қамқорлығын бәрін көрген мен, балалық шақтың қызығын бәрін көрген мен болғанмын. Енді әкелеріңіздің өнерге келгеніне әжесі себеп болды. Сіздердің өнерге келгендеріңізге тікелей әкелеріңіз себеп болды ма, немесе бір басқа да түрткі? Неге музыка әлемін таңдадыңыз? Менің өнерге келген... Немесе амалдарыңыз болмады ма басқа? Иә, менің өнеріме келгеніме себеп анам болған. Анам болған, иә. Міне, эксклюзив ақпарат деп айтуға болады. Себеп бәріміз ойлаймыз ғой, әкесі бірден бір себеп шығар деп. Әкем маған не... қалай дейді? Не деп айтты бірақ? Планка дейді ғой. Иә, бір деңгейді талап етеді, иә? Үлкен мысал үшін, емтихан музыка мектебінде емтихан тапсырған соның өзінде де қарайды былай, Нұрлан Өнербаевтың ұлы осы қандай дәрежеде өнер көрсетеді екен деген сияқты, менің мойнымда үлкен жауапкершілік тұратын үнемі. Бірақ музыка мектебіне апарған, жалпы инициатор болған менің анам. Өйткені анамның арманы болған. Фортепианода, қазір осы камераның алдында айтқым келеді, пианино емес, фортепиано деу керек. Өйткені кәсіби пианистке пианино деп айтсаңыз ренжиді. Не үшін? Жеңілесілі ме? Әрине, өйткені күрделі өнер ғой. Күрделі өнер, пианино деп айтқан бір ойыншық сияқты болып келеді, ойыншық сияқты естіледі. Ол пианино фортепианоны меңгеру үшін қаншама еңбек керек оған. Гармония, теорияны меңгерудің өзін айтмышы. 12 жыл оқыдыңыз ба фортепианода? 18 жыл. 18 жыл. Мәссаған. 18 жыл оқыдыңыз. Енді сіз екеуіңіздің арманыңыз жоқ деп айтамын. Себебі Нұрлан ағаға шәкірт болғысы келген әртістер де болды деп айтамын. Жоқ, бізде арман бар. Сіздерде арман бар. Қандай арман бар? Әкемізден асу. Ол керемет. Шынмен де, ол енді сіздердің әкелеріңізге жаңағы талапшылдығының несі деп ойлаймын, жемісі деп ойлаймын. Енді айтыңыздаршы, Нұрлан аға ұстаз ретінде қандай кеңес айтып қайталап жүреді әрқашан? Өнер адам ешқашан бұлай істемеу керек, бұлай істемеу керек деген сияқты бір құлақтарыңызда қалып қойған сөзі бар ма? Бәріміз біліп жүрекші. Қандай сөз? Әкем маған бір жылдары, балам тек қана сахнадан тұрып, тек қана шыныңды айт деген. Өтірік айтсаң халық сенбейді деді. Сол мына жерінде түйін болып қалып кеткен. Тек қана шындықты айту керек. Мысалы, ән таңдаған кезде өзіңнің жан дүниеңде бар нәрсені айту керек деген сөз ғой. Өзіңнің өміріңде болған құбылыстар туралы айтсаң, сол кезде сол жүректен шыққан нәрсе жүрекке жетеді міндетті түрде. Вот сол нәрсе мына жерде қалып кеткен. Бұл енді бізде кейінгі өнерпаздар сахнада кішкене өздеріне әсерлеу болу үшін өздерінің жаңағы суреттеп
жаңа болмысын басқаша көрсету үшін кейде жаңағындай бір асыра сілтеп, артық сөздер айтып жатады. Мен оны өзімнің сахнада өнерде жүрген әріптестеріме де талай айтам, елге де сұхбаттарымда талай айтқам. Сахнада шынайылық қана керек. Шынайы болсаң ғана көрермен шын сенеді. Өтірік сөйлеудің ойда жоқ нәрселерді жаңа қиялдан қосып айтудың қажеті жоқ. Өмірде қандайсың ба, сахнада сондай болу керек. Сахнадағы сенің кейіпіңмен өмірдегі болмысыңда айырмашылық болмау керек. Сонда көрермен өзіңе тартылады, құсағысы келеді, еліктейді. Нұрлан Атайлау, сіз есіңізде ме жоқ па білмеймін, былтыр біз сізбен бейне байланыс арқылы сұхбат құрған едік. Сонда мен бір батыл, мен үшін батыл болып көрінген бір сұрақ қойдым өзіңізге. Шығармашылық жолыңыз қашан аяқталады, қалай аяқталуды жоспарлайсыз өзіңіз дегенде, сіз айттыңыз, мен Қазақстанның барша өңірін аралап, барлық ауыл, елді мекен, үлкен қала, облыс орталықтарында концерт өткізіп, бір-бір концерттен бергеннен кейін барып аяқтаймын деген едіңіз. Жалпы мен енді биыл шығармашылыққа қадам басқаныма 45 жыл болды. Мен 1978 жылы Алматыдағы Әуезов атындағы академиялық драма театрдың студиясына оқуға қабылданып, соның табалдырығын аттаған. Сол күннен бастап менің шығармашылық өмірім басталды. Міне содан бері театрмен де өзімнің жеке әнші ретінде де елді бірнеше рет айналып шықтым десем өтірік емес. Мен болмаған мүмкін ауылды, елді мекендер жоқтың қасы шығар. Енді сол өзім өткен, өзім жүріп өткен, өнер көрсеткен сол елді мекендерде тағы да бір араласам деген ой болған. Оның үстіне жаңағы сұрағыңа тікелей жауап, қазір енді бәріміз мына қолымызға телефон арқылы әлеуметтік желіге көп көңіл бөлеміз ғой. Енді көп ретте жұрттар жақсы сөзін, жақсы көңілін білдіріп, жылы лебіз жазып жатады. Бірақ соның ішінде мынандай да кездеседі. Осы қашанғы жүре бересіз, қоймайсыз ба, берсеңізші орныңызды жастарға деген. Ол да кездеседі. Ондай да сұрақтар, ондай да пікірлер бар. Мен осыдан нәтиже шығару керек. Кейде ойлайсың, мен осы сахнада кімнің орнын тартып алдым? Мен ойлаймын, сахнада менің өзімнің орным бар. Мен ешкімнің орнын тартып алғам жоқ. Және менің орныма біреу таласатын болса, менің деңгейімнен асып түсуге тырысын. Мысалға, менің де қазір кезінде орындаған әндерімді жас орындаушылар, әншілер орындап жүр. Мен олардың бәрін айтамын. Мен ешқашан қарсы емес, мен орындаған әнді айтыңдар, бірақ менен асырып айтыңдар. Көрермен сонда сендердің орындауларыңды қабылдайды. Бәрекелді, бәрекелді. Енді асыру мүмкін емес сияқты. Иә, бізді қазір миллиондаған көрермен Нұрлан аға ұлдарымен келген екен. Фортепианода ойнайтын, дұрыс айтып отырмын ғой, ренжісіп қалмай. Фортепианода ойнайтын Марғұланның өнерін бір тамашалай білсе екен. Сіздің қоңыр үніңізді бір естісе екен деп отырған экран алдында телміре отырған көрермендерге бір сый болса. Мінекей, фортепианоға өтеуіңізді сұраймыз Марғұлан мырза, Нұрлан Атайұлы және Мақсат мырза. Біз қандай шығарма орындаймыз? Жаңа туындыңыз ғой, «Махаббат көктемі» деп аталады. Рамазан Таймановтың «Махаббат көктемі» деген әні бар. Осы алдағы болатын Астанадағы 15-ші қыркүйекте өтетін концертте де, Алматыда 15-ші қазан айында өтетін екінші концертім бар менің. Шығармашылығыма арналған осы концерттерде орындалатын жаңағы бағдарламадағы бір әннің біреуі, сондықтан осы әнді орындап берейік, біз қосылып. Қайткенде гүл сезімім шығар естен, жанымда жадыратып самал ескен, көктемнің құдыреті жанды билеп, жүрегім мұңлық зарлық күйін кешкен. Ләләй, ләләләләй, ләләй, ләләй, ләләләй, сағынышым
ерік берме. Толқиды көңілгейім айдын күлде, белгісіз үмітпене бағындырға. Өтемін мен қалайша саған сенбе. Ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай-ла-лай, ла-лай-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай-ла-лай, ла-лай-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай-ла-лай, ла-лай-лай, ла-лай. Тамаша, тамаша, бәрекелді. Таңғы керемет тарту болды. Нұрлан Әлтайұлы, Мақсат Мырза, Марғұлан Мырза, сіздерге студия келгендеріңізге мың алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, 15-ші қыркүйек күні өтетін және 15-ші қазан күнде өтетін концерттерді сіздер хабар арнасынан тамашалай аласыздар. Ал Нұрлан Мырза, сізбен 15-ші қазан, 15 жылдан кейін де тағы да бір концерт өтетін жайлыны біз осы студияда сізбен бірге сұхбаттасуды жазсын. 70 жылдық, 80 жылдық концерт. Негізі 15 жыл емес, мен әр 5 жылда концерт өткізіп тұрамын. Әні, олай болса 5 жылдан кейін тағы кездесеміз деген. Құда қаласа. Шығармашымыз арналған концерт жайында әңгімелесуге жазсын. Құрметті, рахмет сіздерге. Күндеріңіз жақсы өтсін, сәтті өтсін. Ал құрметті көрмен, біз эфирімізді жалғастырамыз жарнамадан кейін. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, хабар арнасында тікелей эфирдеміз. Күн берекелі болсын, жаңа апта жақсылығымен келсін дейміз. Және де мәдениет саласынан бірер ақпарат ұсынғымыз келеді. 80-ші Венеция кинофестивалінің жеңімпаздары анықталды. Бұл жолы грециялық кинорежиссер Йоргас Лантимосты. «Жарлы бейбақтар» фильмі Венеция фестивалінің «Алтын арстан» сыйлығына ие болды. Эмма Стоун мен Уильям Дефо сомдаған картина жас келіншекті құтқарған ғалым туралы баяндайды. Ол әйелге дүниеге келмеген сәбиінің миын ауыстырып салады. Ал үздік ер және әйел рөлдері үшін Вольпи клубтары Питер Сарсгаардқа және Присцилла фильмінде ойнаған Кейли Снейнге бұйырды. 8-ші кинофестиваль фестивальдің күміс арыстанын жапон режиссері Рюсуке Хамагутидің «Айуандық жоқ» фильмі алды. Ал Қазақстандағы жемқорлық жайлы фильмдер енді Netflix пен Amazon-да көрсетілмек. Қазір келіссөз жүріп жатыр, бұл туралы продюсер Максим Ақбаров мәлімдеді. Ұлттық киноның қолдау орталығы құқық қорғау органдарындағы сыбайлас жемқорлық туралы экшн фильмді жарыққа шығару бағытында жұмыс істеп жатқан көрінеді. Жаза фильмінің режиссері Дархан Төлегеновтың сөзінше, бұл туынды кинотеатрларда ғана емес, әлеуметтік желі арқылы халықтың ықыласына бөленуі мүмкін дейді. Кинокартинаны үлкен экраннан биыл күзде тамашалайды. Қазір саундтректер жазылып жатыр екен. Бәрекелден, көрдің ғой? Кино әлемде қандай? Netflix, Amazon деген ол әжептер деңгей. Алдағы уақытта қазақстандық кинофильмдерді бүкіл әлем тамашалай алады осы платформалардан. Қандай күшіміз, спорттан да, кинодан да, керемет дамып келе жатырмыз. Иә, осы даму өнер, мәдениет саласының біздің өзіміздің сарапшымыз бар ғой, кішігірім Аружан есімді. Әріптесіміз Ақжусан деп аталған көрмеге барып қайтқан екен, әрі қарай өз тарқатсын. Оян. Жусан дегенде есіме ең бірінші ауыл мелестейді. Балалық шағым, ата әжем, тіпті Жусанның иісі әлде мұрынның ұшында тұр. Бірақ қазіргі таңда Жусанның иісін сезбесекте, суреттер әлемінде сол балалық шаққа саяхаттауға мүмкіндік туып тұр. Алыста қалған балалық шағым, жазғы салым Жусанды төбе жақтан қоңыр салқын самал есет. Ашқылтым иіс аңқиды. Жусанның иісі. Суретке қарап, Сайын Мұратбековтың Жусанның иісі шығармасындағы осы сөздер еске түседі. Енді Ақжусан деген сөзінің өзінде кендікті, жаңа қазақтың кенпейілдігін көрсетеді.
жасыл түсті ол жайлауды көрсетеді. Бүкіл мына біздің дәстүрімізде кіреді. Қыл қалам шебері өзінің туындыларында картинаның идеясын бірден аша қоймайды. Көрерменге үңіліп ойлануға мүмкіндік бергенді жөн көреді. Бұл менің қолтанбам, дейді Алия Қанибек қызы. Сюреттерде байқасаңыздар, мен нақты көзін, мұрынын салмаймын, жаға ерінің нақты осылай. Мен бұны жай ғана бір көрсетіліп, бірай ненің артында тұрған, шымылдықтың артында тұрған сияқты қап көрсетемді. Енді мен ұстанымым бұнда, өзі арғарай көрген кезде өзі сезеді адам деген. Сезетті оны өзінше бір басқа әлем ғып өзіне жаратады сол бір сюреттің өзіне қарап. 16 қыз. Бірнеше ай бұрын бұл перформанс әлеуметтік желіде қызу талқыланып, жағымды пікір жинаған еді. Ал бүгінгі таңда суретші сол идеяны қағаз бетіне түсірген. Бір жұмысымды байқап қалдым, анар жұмысы. Бір көрген кезде мақты салынған анардың суреті тұр. Бірақ бір үңіліп қарасаңыз, артында қыздың бейнесі салынған. Енді анар деген қыз есімді өзі бізде қазақтың қыздары. Ақ қыздар бар, сосын қара қыздар бар. Сосын қара қыздың бейнесін салым келді. Бекерден бекер қазақтар атын қоймаға анар деп. Мысалы, туылған кезде ол қыздың бетінде болсын, денесінде болсын, анардың бір кішкене болса белгісі болған екен. Соны кетіру үшін, мысалы, ол өз кетпеу үшін, мысалы, соны ырымдап анар деп қойған екен. Сонда тоқтайды екен деп естіген болатын, сосын осы анар картинасын салуға тырыстым. Осыған дейін көптің назарын өзіне аударған жұмысыңыз бар екен. Киіз басып отырған біздің әжелеріміз, апаларымыз білектеу деп аталады. Сол жайында айтсаңыз, тарихы қайда жатыр? Білектеу деген бүкіл жаңағы жұмысты байланыстырып отыратын, жаңағы біріктіріп отыратын, жаңағы арасында бір үлкен бәйбіше дейді ғой, үлкен апамыз болған екен. Оң жақ пен сол жақты біріктіріп отырды, ұстап отыр. Қалай кім қалай жасау керек екен айтып отыратын. Айттым ғой мен сізге, келбетін көрсетпеймін, көзді көрсетпеймін деп. Сондағысы мынау, әр апаның өзінің отырысының өзі бір үлкен бір философиялық өзінің бір дәрежесі тұр. Бұл негізі сюрет архивтен алынған, қателеспесем, сол ашаршылықтың кезеңінің алдында болған сюрет деп. Соны мен үлкен қып туынды қып шығарайын дедім де, басқасы көрсін, ел танысын, жастар көрсін деген үлгіде. Алия ханым, туындыларыңыз арқылы әдет құрып, салт-дәстүрді насихаттайсыз. Оның нәтижесі бар ма? Жастардың қызығушылығы қаншалықты артты бүгінгі таңда? Қазіргі жастар өте қызығушылықпен қарайды. Бұл деген енді дәстүріміз, қанымызға сіңген, ата-бабаларымыздан алып келе жатқан, жаңа түп тамырымен келе жатқан бұл дәстүр ұрпақтарымызға, жаңа жастарымызға үлгі болсын деп туындыларымызбен көрсетіп, жаңа біздің жастарға деген үлкен бір болашаққа деген ақ жолмен, ақ батамен деген өсиетпен қалдырғымыз келеді. Иә. Атадан қалған өсиетті сақтап, оны насихаттау сіз бен біздің парызымыз. Оян. Қайырлы таң, қадірменді көрермен. Бір ғұлама айтқан екен, ақшаның артынан қусаң жете алмайсың, алдынан шығу керек деп. Алдынан шығу үшін бізге қаржылай сауаттылық керек. Yeah. Сәйкесінше. Дұрыс қой. Ендеше, құрметті көрермен, несие алу және оны ақша жұмсау мәдениеті тақырыбымыз қазір студияда тікелей эфирде көтергіміз келіп отыр. Бірер сауалымыз бар. Қоятын маманымыз студияға келіп отыр. Қаржыгер Батыр Елемес мырзаны қарсы алайық. Ассалаумағалейкум. Батыр мырза, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Төледіңіз. Қайырлы таң. Ал енді бұл ой-ой-ой. Өте өзекті мәселе, үлкен проблема барша жалпы қазақстандықтар деп айтпай қойын, жалпы әлемде бар мәселе ғой. Несиені алып аламыз, оны бізге тегін бергенде тұрып рахаттан жаратамыз да, кейін төлеу керек кезге келген кезде ойластырмағанбыз, есептемегенбіз, проблемаларға кезге бастаймыз. Осыдан пайда болатын тағы да проблемалар бар, өз жайыңызды, өз ойыңызбен бөліссеңіз. Неден бастау керек қаржылық сауаттылықты? Қаржылық сауаттылықты ең алдымен білімнен бастау керек, ең бастысы. Yeah. Мысалы, бастапқы бір несие, мысал ретінде айтайық, yeah. 1 миллион теңге несие алсаңыз бір жылға, mm-hmm. 1 миллион 260 мың болып қайтарасыз. Mm-hmm. Пайыздық үстемесі қаншама деп ойлайсыздар? Қанша? Көбінесе 26 деп ойлайды. Бірақ mm-hmm. шындығына келсек, 26 емес 45% болады. Не үшін? Оны қалай анықтап алуымыз керек, анау майда жазылған
келісім шарттағы әріптерге мән беру керек, біз оқымай жатамыз. Дұрыс, ең бастысы сол. Неде мәселе, егер де мен мысалы 1 миллионды банктен алып, сол 1 миллионды бір жылдан кейін қайтарған кезде, бүкіл бір жыл бойы қолдансам, және 260 мың үстінен төлесем, ол 26% болатын еді. Бірақ та бірінші айдан бастап мен қайтара бастаймын ғой ақшаны. Негізгі қарызын қайтарамын. Сонда бір жылдың ішінде мен 1 миллионды қолданбаймын. Сондықтан біз 26% деп санай алмаймыз. Біз қолданған ақшадан пайызды санаймыз. Мысалы, бірінші айда мен 50 мың қайтарам, екінші айда тағы қайтарам. Сонда жолдың ортасында мен 1 миллионның жартысын ғана қалады қолымда. Сондықтан біз 1 миллионнан санаған қате болады. 1 миллионды 1 миллион 260 қалдырып қайтарған кезде 45% шығады. Масан. Демек, мен дұрыс түсінбей қалуым мүмкін, бірақ қайталап өтейікші. Мен 1 миллион теңге несие алдым. 1 миллион теңге несиені мен 1 айдан кейін алғашқы төлемін жасауым керек. Дұрыс қой? 105 мың теңге. 105 мың теңге. Дұрыс. Сол төлемді мен 105 мың емес, басқаша төле деп отырсыз ба? 50 мың сал деп отырсыз ба? Жоқ, сіз 105 мың қалдырып салған кезде, сол 105 мың ол екіге бөлінеді. 105 мыңның мысалы 90% ол тек қана банктің пайызы. Пайызы. Иә. Және де бір 15 мың ол негізгі қарызды өтеуге кететін ақша. Енді мен не істеуім керек жеңіл болу үшін, жеңілдеу үшін 1 миллион теңге қарызымды қайтарғанда? Сол, мен үш кеңеспен келген едім, ең басты үш кеңесім бар еді, сол кеңесті рұқсат болса тақтаға жазамын. Оған біз әлі келеміз. Жақсы. Енді сіз қаржыгер маман ретінде импульсивті несие алу, сауда жасау дегенде нәрсе бар ғой. Мәселен, біздің несиеміз бар, біз оны жақсы білеміз, түсінеміз. Одан бөлек бірнеше төлемдер бар, иә, міндетті түрде жасау керек. Бірақ ол саған керек болсын, керек емес болсын, көзіңе бір ойбой, керемет бір жеңілдікпен сатылып жатқан кездегі нәрсені аламыз да, күйгенде неге кетсін деп ала салатынымыз бар. Көйлек болсын, киім болсын, басқа да нәрсе. Осы бір сәтте психологтың ойын тыңдап алайықшы алдымен, сосын сіздің ойыңызды тыңдаймыз. Импульсивті сатып алулар дегеніміз адамның санасыз түрде, жоспарсыз түрде шамасынан тыс заттарды сатып ала беру. Көбінесе артық киім кешек, жаңадан шыққан телефон, тойдың жасауы, одан кейін тағы да бір сыйлықтар, көбінесе сол импульсивті сатып алу қатарына кіреді. Яғни шопоголизм деген бір сананың бұзылуы бар. Ол кезде адам өзін сатып алулар арқылы, яғни заттарды алу арқылы уақытша бақытты етуге тырысады. Бұндай адамдар стресске көп бейім, өзіне өзі сенімсіз, және де ішкі бір қамығып, қайғырып жүретін адамдар қатарына кіреді. Сол сәтте, сол бір дүниеден арылу үшін адам импульсивті сатып алуға жүгінеді. Соның арқасында көптеген кредиттері, және кредитный карточкалары болады, қарыздары болады. Ол бір бітпейтін, үнемі бір шеңберін ішінде жүреді. Иә, осындай күйге түспес үшін бірінші қаржылық сауаттылықты жақсап меңгеру керек. Сіз қандай кеңес айтасыз? Қаржылық сауатты адам не істемейді сонда? Ең алдымен өз ойым ол білімнен бастау керек. Білімнен. Қанша табысың бар, сол табысқа қарап. Мысалы, егер де табысың жетпей тұрса, мысалы, жақын уақытта бір кеңес алуға бір адам келген еді. Ода 16 кредиті бар екен, 16 несиесі бар. 16 несиесі бар, және оның табысын санадық. Оның айлық табысы 300 мың теңге дейді. Бірақ несиеге төлейтін айлық сомасы 400 мың теңге. Сонда оның ай сайын алатын ақшасы барлық несиелерге жабуға жетпейді. Жетпейді, өзінің тамағы бар, киініп жетпейді. Аренда, ипотека дегендей. Сонда не себеп дейді, 16 несиені алуға не бол? Мен өз ойым осылайда, қазір бізде маркетологтардың замандары, банктың маркетологтары өте мықты жұмыс жасайды. Кредит алу жеңіл, төлеу қиын. Барлығы алудың рекламасын барлық жерде көреді, жарнамасын көреді, барлығы тегін қазір телефондардың арқасында бір-екі рет басып, 1-2 миллион кредит алуға өте жеңіл. Ал бірақ оны төлеген кезде банктен сен ол келісім шартты ала алмайсың, өйткені телефон саған шығармайды, оны сен филиалға барып, отделениесіне барып шартты алу керек, оқу керек. Және де шартта кейбір, мысалы, пунктері болады, оны тиянақты оқу керек, өйткені кейбір шарттарда алдап тұрады. Енді барлығы, бәрі бір әртүрлі қиын жағдайлар болады, оған түсіп те жатырмыз, мүмкін керек те болған шығар. Енді шешімін айтайықшы, барып сұрып көрсетсек, осыдан құтылудың амалын өзіңіз енді қаржыгер ретінде ортаға тұра қалыңыздар. Шешіп айтып берсеңіз.
Құрметті көрермен, эфиріміздің сол жақ бұрышында біз арнайы номер қалдырдық, телефон номеріміз бар. Ара жүзі ортаға тұрайық, тура. Студияның тура ортасына жайғасайық, жарықта дұрыс түссін, және де баршамызға көрінетіндей. Хабарласыңыздар, құрметті көрермен, сұрақтарыңызды қойып алыңыздар. Я, қарапайым жаңағы батырымызға сіз бастамас бұрын, мен айтып алайын. 5, 7, 8 жалпы сіздің табысыңыздан әлде қайда асып түсетінде қарызыңыз бар болса, одан қалай құтылуым керек, қалай құтылыма болады, бірнеше кеңесіңізді естісем екен дейтін болсаңыз, эфирде көрсетіп тұрған желі нөмірін тересіздерде Батыр Мырзаға сауалыңызды қоя бересіздер. Одан да басқа сұрақтарыңыз өз хабарласыңыздар. Жаңағы 3 кеңесіңізді, Батыр Мырза. Жақсы, бағана айтқандағыдай, мысалда 1 миллион теңге болсын бізде. 1 миллион теңгеміз. Ең біріншісі, бізде кестенің суретін салайық, осындай кесте болады бізде. Но бізде ай сайын төлейтін кредитіміз. Я, оны банктың жеке парақшасынан алуға болады, мысалы, біздің есептеп алып береді. Мысалы, 23-тің қаңтарында алдық, 24-тің қаңтарында бітіреміз. Және де осылай айларға бөліп тастаймыз, дұрыс па? Айларға бөлінген кезде ең бірінші кеңес, ол осылай сызық өткізуге болады, ол сызық нені білдіреді. Осы жағы сызып тастаймын солай түспен. Мынау тек қана банктің пайызы. Ал мынау сіздің негізгі қарызды өтейтін сомаңыз. Сонда ай сайын мысалы 105 мың салсаңыз, бірінші айда 105 мыңның 1,90 пайызы тек қана банктің пайызы болып кетеді. Ал бір 10-15 мың теңгесі ол сіздің негізгі қарызыңыз болады. Ал банктің мысалы ортасында жапқан кезде, осы жаққа қарай кезде, сол кезде негізгі қарызбен пайыз бірдей болады. Сондықтан ең бірінші кеңес, егер де сіз мерзімнен тыс, орысша айтқанда частично досрочное погашение деп айтады ғой. Иә, мерзімнен ертерек. Мерзімнен ертерек. Иә, мерзімнен ертерек төлесеңіз, оны мерзімнің ортасына дейін жеткізбей басында төлеу керек. Сол кезде сіз осы пайыздардың көбісін жабасыз. Енді оның көбісі пайызға кетпей ма? Жоқ, сол мәселе сонда. Сіз ол екінші кеңес болады. Біріншісі ол... Мен түсінгенім бойынша, мынау негізі біз алған сомма, мынау оның пайызы. Міне, мынау пайызы, ал мынау сіздің соммаңыз. Негізгі қарыз. Мұнда керісінше түсінбей қалдым. Ең бірінші айда, мысалы, сіз төлейсіз ғой, 105 мыңды. Ол 90 мыңы кетеді пайызға, 10-15 мыңы негізгі қарыз. Және де міне екінші кеңеске өтейін, сол кезде түсетін шығарсыз. Екінші кеңесіңізге біз әлі өтеміз, қазір сізге сауал қойып келіп тұрған көрермен хабарласқан екен Батыр Мырза. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Алло. Үзіліп кетті ғой деймін, иә? Дауысы телефоны. Үзіліп кетті, иә, екінші кеңеске өтейік. Иә, екінші кеңесіміз ол біз частичный досрочный погашение жасаған кезде мерзімнен ерте оны айлық, мысалы, несие алған күніміз бар ғой, бірінші қаңтар болсын. Ай сайын бір күні біз несиемізді төлейміз, графигіміз бойынша. Және де мерзімнен ерте салатын ақшаны ол ендігі күні салғандырыз. Мысалы, сіз әр... Мысалы, осы айдың кредитін жаптым, келесі айдың кредитін жабу үшін, мысалы, 30 күн жабуым керек болса, келесі айдың біріне төлеген дұрыс па? Бір күні... Мысалы, қаңтардыкін төледік. Содан кейін екінші қаңтар күні мерзімнен ерте ақша салғандырыз. Сол пайыз азая бастайды. Иә, сол салынған ақша, ол ендігі күні салынса, ол ақшадан пайыз ұсталынбай, тек қана негізгі қарызын жабуға кетеді сол ақша. Бұл құпиясы екен ғой. Иә, сол құпиясын деп айтуға болады. Ол өйткені сіз келісімшартқа отырғандықтан кейін ай сайын бір күні төлеп отырасыз. Бірақ оны ертерек және пайдалы тиімді жабам десеңіз, сол ең біріншісі ол несиенің ортасына дейін частично досрочно жасау керек, мерзімнен ерте. Енді кейде қиналып қаламыз ғой, мысалы, екі айдыкін бірден төлеуге. Мысалы, 30-на қаңтар айынкін төлесем, одан кейінгі айдыкін бірден біріне төлеуім керек болса, қиналып қаламыз ғой. Сонда жалпы кредиттің жаңағы несі бар ғой, кестесінің басында төлеген дұрыс па? Мысалы, мен осы қаңтар айының 30-на төлеуім керек болса, 30-ындағысын мен біріне төлеп қойым керек пе? Жоқ, сіз мерзімнен ерте салатын сомаңыз дайын болса, сіз оны міндетті түрде тек қана айлық платеждан кейін саласыз. Өйткені сіз мысалы 30-ы күні салам десеңіз, ал айлық төлейтін күніңіз бірі болса, сонда 30 күні салған ақшаңыздың жартысы, мүмкін жартысынан көбі тек қана пайызға кетіп қалады. Сондықтан міндетті түрде келісім шарт бар ғой, сондықтан әр ай сайын бір күні ежемесячный платеж деп айтамыз, оны саламыз. Бірақ одан басқа салатын ақша ендігі күні салыну керек.
екі кісі күні, үші күні деген секілді. Енді мен жалпылама айтып түсіндіріңізші, жарқынай. Мысалға мен түсініп тұрмын барлығын. Батыр мырза бітеді, мына кестеге сіз мысалға бір жылға 1 миллион теңге кредит алдыңыз, несие. Сонымен сіз бірінші ай 105 мың теңге төлеуіңіз керек. Мынау тұрған, біз шимайлап тастаған бөлігі, ол банктың сіздің берген ақшаға үстінен қосқан пайызы. Сіз 1 миллион теңге алсаңыз, 1 миллион теңге қайтармайсыз ғой, үстіндегі банкта өзінің пайдасын көру керек болғандықтан үстінен ақша қосады. Дұрыс қой, пайыз. Ол біз көбіне 23% деп ойлайды екеміз, бірақ негізінде 45%. Сондықтан мына пайызды мүмкіндігінше азайту үшін бірінші ай төлем 105 мың теңге төледі ғой жақынай. Бірінші қаңтар дедік мәселен. Екінші қаңтар күні бірден мына үшінші айдыкін төлеп қоясыз. Дұрыс қой? Үшінші айдыкін. Дұрыс қой, сіз бірінші айдыкін сіз онсыз да төлеп қоясың. Келесіне төлеп қоясың да, сол кезде мына пайыз 45%-дан азая түседі. Дұрыс. Сондық, сол кезде мына пайыз азайғандықтан сіздің өзіңіздің негізгі қарызыңызды толығымен 1 миллион теңгеден көп асырмай қайтаруға мүмкіндігіңіз көбейе түседі. Мен сияқты тағы түсінбеген көрермен бар сияқты. Бір хабарласып тұрған көрермен бар екен. Тыңдайықшы, қайырлы таң. Қайырлы таң, сұрағыңыз қоя беріңіз, қосылып тұрсыз. Мен ана кредит жөнінде жаңа сөйлесіп жатырмыз ғой. Мен түсіндім. Ал солай досрочно алдыңғы жағында бірінші айларда төлеп досрочно төлеу керек па? Или, например, мен, например, 1 миллион алдым, да? Мен, например, жинап қойдым 200 мың. 200 мыңды основной долгқа апарып төлеуім керек, иә? Дұрыс. Дұрыс дейді, және? Дұрыс. Сауалыңыз түсінікті, яғни 1 миллион теңге алып отыр апамыз. Белгіленген сомадан, қайтару керек сомадан айма-айығы, иә? Асырып 200 одан 300 мың қып қайтаруыма болады ғой негізгі қарызымды жабуға дейді. Мысалы айлығы, айлық төлейтін сомамыз 105 мың болса, сіз барып 105 емес 200 мың сала салсаңыз, ол 105 мыңды бірінші ай сыпырып алады, содан кейін қалған 95 мыңы келесі айға лақтырады. Осы счетта жатады ол. Ол өз бетіменен досрочный платежға кетіп қалмайды. Сондықтан бірінші 105 мыңды жеке шешіп аламыз да, жеке төлейміз бір күні. Содан кейін жеке сол 200 мың жинаймыз ба, 100 мың жинаймыз ба, ендігі күні жеке әрбір мобильный қосымшада, әрбір банкта, қазір мобильный қосымшаларында ол функция бар. Мерзімнен ерте төлеу деген. Ендігі күні немесе бірнеше күн өткеннен кейін мерзімнен ерте төлейсіздер, сол кезде мына основной долг, негізгі қарыздан азая түседі. Ол азайса, пайыздық үстемесі де азаяды. Азаяды. Негізі енді жалпылама келгенде несие алғаннан кейін барынша ертерек жауап тастауға тырысу керек. Дұрыс, иә. Өйткені сіз түсінікті, сіз айтуыңыз мүмкін, мен айма-ай маған банктің көрсетіп берген сомасын төлеп жатырмын. Мен қарыздан құтылып жатырмын деп ойлайсыз, бірақ соңында мен былай деп қорытындылайыншы, иә, Батыр мырза, мен дұрыс айтпасам, сіз айтыңыз. Жақсы. 1 миллион теңгенің үстінен қосылатын 45% ол 1 миллион 400 бірден миллион теңге дедіңіз, иә? 450 болу керек, егер 1 миллион саласыз. 1 миллион 450 мың теңге қайтарымасы үшін ертерек ақша салып отырсаңыз, қарызыңызды қайтарып, пайыз азаяды да 1 миллион 200 мың теңге. Жоқ, 1 миллион 260. 260. Иә, соны азайтуға болады. Азайтуға болады. 1 миллион 100-ге түсіруге болады. 1 миллион 50 мыңға дейін түсіруге болады. Ол сізге байланысты. Сізге байланысты. Құпиясын білгісі келетін тағы оқырманымыз бар екен. Қосылған, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Мына апта жаңалыққа толы болсын. Әумин, рахмет. Істеріңізге сәттілік тілеймін. Мына жігіттің мен бәрібір жағына қызым айтпақшы, бәрібір мен түсінбей жатырмын да. Мысалы мен осы айды мына 6-сы күні құюым керек та. Иә. Құйдым. 100 мыңды құяйын, 100 мың құюым керек. Сол 100 мыңға 100 мың қосып құйсам келесі айға аудара ма соны? Или кейін құюым керек па? Ендігісі деген сөзін түсінбей тұрмын да, мына балам. Ендігісі деген сөзді айтпай келесі айға деп жөндеп түсіндірші балам. Мен үлкен адаммын, онша түсінбей жатырмын. Рахмет, алла разы болсын. Жақсы, рахмет. Сіздің сауалыңыз қазір барымыздың көкейімізді айқайлап тұр. Апа, сіз ғана емес, мен де түсінбей жатырмын. Жастар да түсінбей жатыр. Бағанағы айтқанда, егер 100 мыңды 6-сы күні салса, сонда 7-сі күні қалған жеке жинаған ақшасын мерзімнен ерте қандай жеке жинаған ақша? Түсінбедім. Міне, мәселе осыда ғой. Егер сіз мысалы несиені алдыңыз, 12 ай, дұрыс қой?
12 платеж жасайсыз. Yeah. Егер сіз тек қана сол ежемесячный платеждарын жасасаңыз, сол бағанағы айтқандай 1 260 000 қадырып қайтарасыз. Егер пайыздық үстемесін төмендетем десеңіз, немесе переплатасын, комиссиясын төмендетем десеңіз, айлық платеждардан басқа мерзімнен ерте салатын ақшаңыз болу керек. Енді келесі ай, мысалға, 3-ші айда қалай жасайды? Сол, мысалы, бірінші айда салып тастан 105 000 төледік. Және де екінші қаңтарда мерзімнен ерте бір ақша салып төледік. Мысалға, сонда банк әдетте айлық төлейтін соманы азайтып жібереді. Мысалы, 105 емес, ол 90 қудырып жібереді. Өйткені біз негізгі қарызын төлемендетіп тастадық қой. Сондықтан ежемесячный сомамыз бізде төмендеп қалады. Сол кезде үшінші кеңесіміз келеді. Үшінші кеңесіміз ол бізде неде? Мерзімнен ерте ақша салған кезде банк көбінесе айлық соманы төмендетеді, бірақ оны банкпен келісіп жүргізе отырып, ежемесячный сумма айлық соммасын емес, мерзімін қысқартуға болады. Мерзімін қысқарту керек. Өйткені мерзімі қысқарса, ақшаны қолдану мерзімі қысқарады да пайызы аздау болады. Бірақ банк көбінесе оны сұрамайды бізден. Сұрамайды, барып айту керек. Иә, ол сізден сұрамайды. Сізден мерзімді қысқартайын ба, немесе айлық төлейтін сомаңызды төмендетейін ба. Ол сұрамайды да, айлық соманы төмендетеді, біз оған риза боламыз. Айлық сома төмендеді деп. Сондықтан мысалы ендігі айда 90 000 түсіп қалса, айлық төлейтін сомамыз. Біз оны 1-ші ақпан күні мысалы төледік 90 000-ды. Ал басқа жеке жиналған ақша болса, оны 2-ші ақпан күні саламыз. Келесі айда, келесі ақпан, мәселен, 1-ші наурызда мен наурыздікі төленіп қойып тұр ғой енді. Мен наурыз күні? Жоқ. Сіз мерзімнен ерте салған кезде де айлық төлейтін платеждарыңыз кесте бойынша қала береді. Оны да төлеу керек боласыз. Одан басқа төлеу керек. Түсіндім. Кестедегі күнде төлей береміз. Мысалы, мен әр айдың 25-сінде төлеуім керек болатын болса, мен оны әлбетте төлеймін. Әлбетте төлейсіз. Бірақ сол аралықта, соған жеткізбей айдың басында мен өзімнің қосымша жапқым келетін қалтамменен жинаған ақшамды төлеймін. Иә, бірақ айдың басында емес, егер сіздің төлейтін күніңіз 25-сі болса, 26-сы немесе 27-сі төлейсіз. Ендігі күні айлық төлейтін. Келесі айға өткен күні, мысалы, 25-сінде мен осы айдың кредитін жаптым, 26-сынан бастап маған келесі айдың кредиті басталады. Дұрыс па? Енді дұрыс, иә. Және де 26-27-сі күні сол мерзімнен тыс ерте салатын ақшаңыз болса, оны жаңа біздің көрерменімізде қойып отырған сауал сол ғой, Батыр мырза. Сіздер 1-ші, 2-ші ғана айды айтып жатырсыздар. Ары қарай не істеймін мен деп жатыр ғой. Иә, дұрыс. Сол ары қарай айтқанымдай, оны әлбетте айлық төлейтін кесте бойынша оны міндетті түрде төлеуіңіз керек. Бірақ ертерек қосымша қаражатыңыз салып отырып, банкке міндетті түрде барасыз да, өзіңіздің егер де 12 айға алған кредитіңіз болса, мен мерзімін қысқартамын, себебі мен алдын ала төлем жасап жатырмын. 12 айымды 6 айға қысқартып беріңіздер дейсіз. Дұрыс қой? Дұрыс, иә. Бірақ осы жерде өте маңызды нәрсе, банктер сөйлеспейді. Мысалы, сен несие алдың, ол сенде мобильді қосымшада бар, болды, сома азайып қалды, сен оған ризасың. Оған бару керек, банкке бару керек. Оған бару керек, ол жерге өтініш жазу керек. Және де банктер, мысалы, өздерін көп адам келгендіктен көпімен сөйлесе қоймайды. Сондықтан кәдімгідей талап ету керек. Өйткені құқығымыз бар оны талап етуге. Батыр мырза, бізге тағы бір көрермен хабарласып тұр, тыңдайықшы. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Алло. Естілмей тұр дауысыңыз. Тікелей эфирдесіз, сөйлей беріңіз. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз болады, себебі біздің дауыс сәл кештеу бар мүмкін. Қайырлы таң. Иә, үзіліп кеткен сияқты. Ары қарай жалғастырайықшы. Үшінші не деп айттыңыз жаңа? Үшінші айтқан кеңесім ол мерзімді қысқарту. Яғни банкке бізде ондай қызмет көрсетілмейді деп айтуы мүмкін, сондықтан сіз өтініш жазасыз. Мен өзімнің негізгі қарызымды алдын ала төлем жасай отырып, алған мерзімді қысқартқым келеді деген. Мен тағы түсінігімді айтып кетейін, иә. 25-сінде мен кредитімді төлеуім керек болатын болса, енді 26-сына қандай да бір өзімнің тағы қосымша ақшам болатын болса, соны ортасына қыстырып төліп қойсам, мына проценті азаяды. Бірақ ол дегеніміз... Жәке, жәке, тыныштаңыз, бәрі жақсы, бәрі дұрыс. Қазір бәрін шешіп, тыңдай, қайырылсаң. Иә. Тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Аха, тыңдап тұрмыз. Сіздердің өте пайдалы мәліметтеріңіз өте керек. Менің қоятын сұрағым, банкке барғанда маған жаңағы алдын ала төлейтін төлемді, жаңағы досрочное погашение дейді ғой, сіз міндетті түрде 2 айдыкін әкеліңіз дейді.
Сол дұрыс па? Или мен жаңағы қомақты өзінің жинаған ақшамды төлеген күннен кейін бір күннен кейін бар төле деп тұр ғой мен мына азамат. Сол ақшамды маған айтатын екі айдыкін бірге әкел дейді. Түсінікті. Сауалыңызға рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Батыр мырза. Иә, ол деген әр банкқа байланысты, әр банк әртүрлі шарттар жасайды. Мысалы, кейбір банктардың бағанаға айтқандай, мысалы, 1 миллион алғанда біз бағана 260 мың, иә, бізде одан үстінен қосатын сомамыз. Кейбір банктер айтады, бізге келсең 260 мың төлемейсің, бізге келсең, мысалы, 230 мың төлейсің үстіне дейді. Мысалы, азайтып алады, иә, қызықтырады. Сен ойлайсың, пайыздық үстемесі төменірек болған шығар деп. Содан кейін соған барғандықтан әр банктің ол жеке құқығы да, кейбір банктер алдын ала төлейтін соманы айлық сомадан екі есе жасайды. Кейбір банктер бір есе болады. Мысалы, 105 мың төлесең, алдын ала төлем ретінде 10 мың сала алмайсың. Тек қана мысалы бір айлық соммадан кем емес болу керек. Ал кейбіреулері шынымен екі айлық сомма дейді. Ол заңды ма ондай талап қойды? Ол заңды, иә. Ол заңды. Ол талап алып жатқан сомаға байланысты бола ма сонда? Алып жатқан сомаға байланысты. Өйткені қомақты қаржы болса, оларға да тәуекел болмас үшін екі айдыкін алдынан алып алады да кейін рет-ретмен төлеу керек болады. Біздің көрерменге сауалымыз, жауабымыз осындай ғой. Дұрыс. Банктың талабы заңды екен, сіздің алып жатқан сомаңызға байланысты екен. Бірақ қосатыным бар, банктің талабы заңды болғанның өзінде де көбінесе банктерді неге диалогқа шақырмайды. Банкпен сөйлесуге болады. Мысалы, егер де төлей алмайтын жағдай болса, біз мысалы бағанаға айтып жатқан барлық кеңестеріміз ол мерзімнен тыс туралы төлеу, дұрыс қой. Бірақ көбінесе барлықтарының мәселесі ол төлей алмай жатқан мәселесі бар. Сол төлей алмай жатқан кезде банкқа барып, банкпен сөйлесу керек. Көбінесе сол әдістерді қолданбайды. Өйткені банкқа келіп, сен айтсаң, мысалы, қараңыз, мен мысалы айлығым 300 мың, төлейтін сомам 400 мың. Мен қазір бір екі ай бір жерден ақша тауып төлеймін. Бірақ мен көпке шыдамаймын осылай. Ертең сен просрочкаға қалам деп мысалы банкке келіп айтсаң, олар ескерту жасасаң. Олар реструктуризация деген жасайды. Иә, қарызыңды кірмейсің сотта. Иә. Келіп, олармен сөйлесіп келістіруге болады. Өйткені банктің қызметкерлері де біз секілді пенделер, сондықтан олармен келісуге де болады. Бәрекелді. Бізді банктер жек көретін шығар, иә? Біз сізді банктер жек көрсе, біз сізді жақсы көреміз. Мынандай пайдалы кеңестеріңіз үшін бірнеше және қарапайым ғана негізі біз бабына бара бермейтін мәселелер ғой негізі. Сондықтан құрметті көрермен, бірер сіздерге өте қажет ақпарат айттық деген сенімдеміз. Қаржы туралы пайдалы кеңесті айттық, тыңдадық. Енді көкөністің пайдасы туралы да қызықты ақпараттар бар. Картоптың аяқты емдеуге пайдасы бар екен. Естіп те көрмегеніміз де көп, мозоль емдейді дейді. Тағы осы сияқты картоптың тағы да басқа лайфхактарды бізге келесі айдарда айтып беретін әріптесіміздің келесі сюжетіне береміз. Оян. Қайырлы таң, картоптың сұлулыққа пайдасын білесіз бе? Картоп құрамында түрлі дәрумендер, кальций, магний, темір, натрий және фосфор бар. Ал басым бөлігін, яғни 75% су құрайды. Картоп арзан әрі қол жетімді көкөністердің бірі. Картоп қабығының пайдасы да жетерлік. Картоп қабығында қоректік заттар көп. Картоп қабығынан шай дайындасаңыз, ол антиоксидантты емдік және бактерияға қарсы қасиеттерінің арқасында қан айналымын жақсартуға және қабынудың алдын алуға көмектеседі. Қартаюды тежеп, тері инфекцияларын қорғап, әжімді азайтады. Қиярдың көз айналасындағы ісіктің кетіретінін барлығымыз білеміз. Дәл сол сияқты картоптың да пайдасы бар. Егер таңертең көзіңіз ісіп оянса, картопты 10-15 минутқа қойсаңыз жеткілікті. Картоптың теріге де пайдасы көп. Бұл әдіс қыздарымызға ұнайтыны анық. Бет терісіне осында безеу шықса, картоптың суын пайдаланыңыз. Осылай безеудің үстіне 2-3 күн жақсаңыз, безеуіңіз лезде кетіп қалады. Ас бөлмесінде картопты салат үшін, тамақ үшін суға пісіріп жатамыз, бірақ қайнатқан суды төгеміз.
оның қажеті жоқ, себебі қайнатылған суды бет терісіне арналған тоник ретінде пайдаланыңыз. Оны тоңазытқышқа сақтап, 2-3 күн пайдалансаңыз, бет теріңіз әдемі болады. Егер шашыңыз боялмаған табиғи болса, шашыңызды картоптың суы арқылы шайсаңыз, онда шашыңыз айтарлықтай қара түскенеді. Жәндік шаққанда немесе кішігірім күйік болса, ауырған жеріне шикі картопты 10 минутқа қалдырыңыз. Сонда тез жазылуына көмектеседі. Қуырылған немесе қытырлақ картопты көп жемеуге тырысыңыз. Бұл қатерлі ісікке, жүрек қан тамырлары ауруларына, семіздікке, қант диабетіне алып келуі мүмкін. Картоптың суын бөлмеңізге қойыңыз, немесе сол суға 15 минут аяғыңызды салып тынықсаңыз, шаршағаныңыз басылады. Бүгінгі айтқан кеңестерім сіздерге пайдасын тигізері анық. Картопты тағамға ғана емес, күнделікті өмірге де қолданыңыз. Күніңіз сәтті өтсін. Оян. Жаңадан қосылған көрермен бар болса, қайырлы таң дейміз, орта толсын. Хабар арнасының тікелей эфиріндеміз. Кел балалар оқылық деген Ыбырай Алтынсариннің өлеңін бәріміз жаттадық. Соның ішінде мал дәулеттің байлығы бір жұтсаң жоқ болар деген жолдар бар. Ақштың ауқатты адамдары бұл өлеңді оқыды ма жоқ па білмейміз, бірақ кедей болып қалсақ, бір күнде бар байлықтан айырылып қалсақ, жалпы табысы төмен отбасылар қиын жағдайдан қалай шығады деген мәселені түсіну үшін арнайы жобаға қатысып жатыр екен. Сценарий бойынша түрлі тапсырмалар бар. Америкалық ауқатты азаматтар бірнеше сағат кедейдің образына еніп, тығырыққа тіркелген мұқтаж адамдардың рөлінде қиындықтан шығудың жолын іздейді. Керісінше болса қалай екен деймін де. Мысалы. Бір күннің ішінде бай болып кетсем қайтер едім мен де. Ондай да жоба, керісінше. Сонша ақшаны қалай жұмсаймын? Иә, мәселен, пәлен гектар жері бар үй сарайлар бар ғой. Иә, иә. Сол жердегі негізі кімді қалай өткізуге болар еді деген сияқты. Екі кейіптегі адамға да қиын сияқты. Екі кейіптегі адамға да қиын. Себебі кедейге де бай болған ол деген басқа тұрмыс тіршілік мысалы. Білмеймін енді сенде қалай, мен ауылдан келген кезде бірінші анау бірақ қолыңды бай қоясың, су ағады ғой, үлкен бір орталықтарға барған кезде соны көріп таң қалып суды іздеп жүрген кездер болды. Кешен алдың күні дейсің ғой. Иә, жалпы құрметті көрермен, біз жаңағы жоба жайында айтып жатырмыз ғой. Кедейліктен байлықтан бірден кедейлікке түскен кезде қайтсек керек, қайтсек болады екен деген сауалды қойып жоба жасап жатыр екен. Жалпы сол Америкада бүгін бейресми күндердің бірі, мен жаңа айттым, бастық пен қарапайым жұмысшының бір күн ауысып көріп, екеуінің бірін-бірін міндетін орындап көруге болатын күн екен. Ендеше сіздерге де өздеріңіздің басшылығыңызға ұсыныс ретінде Америкада істеп жатыр екен, бізде көрейік деп жасасаңыздар болады. Сен Оян таңғы хабарының бастығы болғың келетін бе еді? Оян таңғы хабарының бастығы өте ауыр жүк. Өте ауыр. Ойланып қалса екен, бұл жерде шынымен де түңіліп бастығымызды түсініп бір неге жасамасқа, неге істеп көрмеске, бір сәтке бастығымыздың күйін бізде түсінген сияқтымыз. Енді эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Оян таңғы хабар тек экран алдындағы көрермендерді ғана емес, тұрғындарды да қуантып, бүгінгі күн сәтті өту үшін адамдардың бір біріне таңғы тілегін жеткізеді. Біздің балғын қазір қалада жүр, таңғы тілек айдарына кезек берейік. Оян. Таң берекелі болсын, ақ қорабымды қолтығыма қысып далаға шықтым. Мақсат біреу, қала тұрғындарының қуанышын еселеу. Қызық, бүгін қандай жан жолығады екен? Сәлеметсіз бе, хабар арнасы Оян таңғы хабары. Қасыңызға жайғассам, 2-3 минут уақыттарыңызды бөле қойыңыздар, е? Сен атаның қасында келе ғой, тұра ғой. Таңдарыңыз қалай өтті бүгін? Өте жақсы өтті. Өтте жақсы тұрдық. Сіздің шатар? Құдайға шүкір, жақсы бәрі. Сен таң қалай атты? Жақсы. Жақсы атты ма? Таңертең нешеде тұрдың? Ой, біздің бала жетте тұрады. Мінсіз күн сіз үшін қандай күн? Таңертең барлығы жақсы болып тұрса, сол күннің бәрі жақсы ғой. Жаман күн жоқ. Идеальный день, когда ты проснулся. Мінсіз күн. Таңертең жақсы көңіл күймен оянып, дәмді таңға ас ішу. Жақындарың қасыңда және сүйікті жұмысыңа асығу. Алла тағала өмір берсе, аяқ қолың сау болса, ойнап күліп балашағаң ортасында жүрсең, сол мінсіз деп есептейміз. Қазір міне құдам мен құдағиым Алматыдан келіп, соларды қыдыртып жүрген жай бар. Енді осыдан артық қандай күн керек бізге? Аман есен, басымыз тыныш, бейбіт өмір сүрген, сол біз үшін ауырмай, ешқай жеріміз мазаламай, сол мінсіз. Айтыңызшы, Алматыдағы мінсіз күн қандай күн, ата? Ол Алматыдағы мінсіз күн дегендер
әр күн өзі әнінің бір қызығы қуанышы бар. Со таңертең тұрғаннан күнің ашық, бала шағаң аман есен, тыныштық болып атса, мінсіз күн сол болады. Көрермендерге өз тарапыңыздан бір жақсы тілек айтсаңыз, сосын менен мына ақ қорабының ішінен бір сыйлық алып, немереңізге беріңіз. Енді аман болайық бәрімізде, сіздерде. Енді күз басталып атыр. Балалар мектепке шығып атыр. Еліміз тыныш болсын, амандық бәрімізге. Әркімге берген өзінің өлшеу өмірі бар. Бәріне сабырлық керек. Сабыр бар жерде бәрі болады. Деніміз сау болсын, балашақ аман болсын, ел жұрт аман болсын. Когда у человека независимо какие. Басқа түскен қиындық қандай болмасын, өзіңіздің ең басты мақсатыңызды ұмытпаңыз. Не үшін, неліктен, қай бағытта келе жатырмын деген сауалды қойыңыз. Ал ең маңыздысы, бұл қиындық адамның жетілуіне көмектеседі. Сондықтан қиындықтың жаманы жоқ. Ол өсуге, дамуға келеді. Бұл сені жақсы өмір сүруіңе жетелейді. Осыны ұмытпаған жөн. И это приводит тебя только в лучшую жизнь. Заманымыз тыныш болсын. Тыныш болса, қуанышта береке де барлығы болады. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет сіздерге хабар арнасына. Осы күн суытып келе жатыр, жылы киініп жүріңіздер, ауырмаңыздар, кішкене балалармен қыдырмаңыздар, көп тұмаулар шығып жатыр. Балаларыңызды жақсы қараңыздар. Халқымызға, мына елімізге, жерімізге ең бірінші Құдайдан тілеймін де, Алла Тағала мынау қазақ деген халқыма, еліме, жеріме бір тыныштық, соғыс деген болмасын, жаңағы ашаршылық деген болмасын. Кезінде бір нәубеттер болды ғой, 27-ші, 35-ші жылдары білетін шығарсыңдар. Сондай болмасын, соғыс болмасын, жерімізде, елімізде тыныштық болсын, халқымыз өсіп, өніп, өркендеп өсіп, Астанамыз, Алматымыз, әр қаламыз өсе берсін, бала шағамыз, жастарымыз өсіп, жер-жерге басқа мемлекеттерде танымалды азаматтар болып атса қандай жақсы. Соны тілеймін. Оян. Я барша тілекке бізде қосыламыз. Жалпы жақсы сөз, жылы сөз жан жадыратар дейді жақындарымызға. Жылы сөз сөйлейік, сәтті күн тілейік. Yeah. Әріптестерімізге көшеде көрген жалпы сол бір мәдениетке келуіміз керек сияқты. Бір-біріміз Еуропада сондай мәселен бір-бірін көріп қалса, күніңіз сәтті өтсін, дей салады, болды. Yeah. Рахмет сіздің де деп деген сияқты сондай бір үрдіске айналдырып, ақырындап келдіре берсе. Жанұяларында таңертең бір-біріне жақсы сөз айтып, бетінен сүйіп, күшті сөздерменен қоштасады. Оған ақылын жетпейді, қалай істейді деп, шынмен сеніп, көзін жан өмірінде бір кинодағыдай болып жатқан сияқты, мультфильмдердегі дейді. Сол сияқты, сиқыр дегеннен шығады, түс көру, жорамалдау, жалпы қазір көрермен түсінетін шығар, мейрамханаларға, қандай да бір жерге барып қалсаң, сиқыршылар келіп, таңғалдырады да, өзің нәпақасын тауып кетеді. Жалпы сиқыршылардың күнделікті табысы, айлық табысы қандай екен, осы сауалды біздің әріптесіміз қойып көріп, жауабын тапқан екен, ендеше бірге тамашалайық. Менің сықылыма қарап, бүгінгі тақырып не жайлы болатынын түсініп қойған шығарсыз. Фокус деген не? Оның әлемімен толығырақ танысу үшін сиқыршы Александр Ткачук көмектеседі. Александр, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Неге бұл саланы таңдадыңыз? Биге қатысып жүргенде сүйікті үйірмем жабылып қалды. Содан теледидар көріп отырсам, бетпердеге киген адам сиқыр көрсетіп жатқанын көрдім. Сол сәтте шабытым ашылып, жаңа мақсат пайда болды. Адамдарды таңқалдыру арқылы ақша табу мүмкін екен. Айна қанша табыс табасыз? Орта есеппен 500 мыңнан 2 миллион теңгеге дейін барады.
Бұдан кейін сиқыршы болып кету мәдден мүмкін. После этого сюжета. Колода карт 54 карт. Қараңыз, қолда тұрған 24 картаны араластырамын. Өзіме кез келген картаны таңдаймын. Мысалы, 7 қарға менің таңдауым керек. Это будет семерка. Пик это будет моя карта. Үстелге қояр, қолмен жауап тұрсаңыз да болады. Енді 7 қарға сізде кез келген уақытта тоқтату рұқсат. Вы скажете стоп в любой момент. Просто стоп, хорошо? Поехали. Стоп. Здесь? Это будет ваша карта, запомните. А вы сіздің картаңыз, есте сақтаңыз, маған көрсетпей керек. Камераға көрсетең, суырвал барластырамыз, карталар сиқыры жүзеге асып жатыр. Бастапқы карта 7 қарға менде, ал сізде не? А что у вас на столе, посмотрите. Сиқыршы болу үшін қандай қабілет керек? Иллюзия әлемі кең. Қазір сиқырлар сатылады. Олардың мықтысын алған жөн. Оның үстіне харизма, сөйлеу мәнерімен жұмыс істеу керек. Покажите мне сейчас. Тым болмаса, бір сиқырдың сырын ашыңызшы. Раскрыть его секрет. Давайте, раскрою. Очень простой трюк. Сізге оңай сиқыр көрсетейін. Бірден қайталай аласыз. Ол үшін резинке керек. Если надеть их на... Оны екі саусаққа кигіземіз, сөйтіп резинке өзі сол бетке ауысады. Резинкені астына қарай тартамыз. Оның ішіне төрт саусағымызды саламыз. Мына бет көрермендерге арналған, ал арғы жағы өз ісін істейді. Қолды көтеріңіз, сап, резинке өзі ақ секірді. А у вас было, когда вы, допустим, показываете фокус, да? Жүзеге аспай қалған сиқыр болған ба? Қолайсыз жағдайлар болған сиқыр ешқашан кепіл бермейді. Сондықтан үнемі екі нұсқа дайын тұру керек. Әрдайым қосымша жоспар бар дейсіз ғой. 90%-да әрбір сиқыршының екінші жоспар дайын тұрады. Қазақстанда сиқыршыға қалай қарайды екен? Көбі сиқыршыларды алаяқтар деп ойлайды. Бұл шындыққа жанаспайды. Біз адамдарға шынай эмоция беру арқылы сіз сияқты өз жұмысымызды істейміз. Предлагаю вам перейти к следующему фокусу. Он связан келесі с знаменитыми личностями. Жұлдызды таңда сиқыры. Список знаменитых жұлдызды таңдаңыз қазірші толық берейін. Пушкин, Стивен Сигал, Салоне. Осының ішінен бір адамды таңдауыңыз керек. Қағазды ұстап тұрыңыз, маған қарауға болмайды. Кім екенін қарамаңыз. Я тоже не смотрю. Знаете игру в крестик нолик? Крестик нолик ойынын білесіз бе? Сол ойынды ойнасақ қалай қарайсыз? Я хочу с вами сыграть. Но на самом деле это была не просто игра в крестике. Негізі бұл ерекше ойын. Бұған дейін бір жұлдызды таңдап едіңіз, есіңізде ме? Нашей игры выбрали одного знаменитого человека из сотни. Прочитайте и назовите, кого кім түскен екен, оқыңыз. Что там, кто там? Головкин. Геннадий Головкин? Геннадий Головкин, шынымен бе? Ал ойын тоқтасын, айналдырсаң, артынан Геннадий Головкиннің өзі шығады. Сіздің жүрген әрбір қадамыңыз суретке дәлме-дәл сәйкес келді. Осыны сиқыр деп айтты. Аха. Я, достар, белгілі бір уақыт аралығында барлық ойыңызды, назарды, тіпті жан тәніңізді жаулап алатын бұл сиқыр мәңгілік құпия болып қалады. Оян. Оян. Таң берекелі болсын, оянған көрермен ортамыз толып жатыр. Дәл қазір бізде қонақта актер, театрда және де кино өнерінде ерекше бой көрсетіп жүрген талант. Қобланды Болат бізде қонақта. Қобланды, қош келдің, қайырлы таң. Ассалау бағалайкым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Әркестерін келіп қуанып жатқан жайым бар. Салам алейкум. Біз сәлемдесеміз ондай болған. Салам алейкум. Бәрекелді, біз ендіше студия төріне жайғасып, сұхбат солғайық. Сау, қалайсыздар? Қалайсың? Өзіңіз қалайсыз көңірі. Аллаға шүкір, шалдың қолып сәлі, ауыр қаппыз. Күз ғой енді, түсінікті ештен кетпейді. Келгеніңізге рахмет студиямызға. Рахмет, рахмет. Және де, біздің сұхбатымызға арқау болатын тақырыпты Жарқынай ханайым айтса. Я. Құрметті Оян таңғы хабарын көрермендері, білесіздер, я, хабар арнасында көпшіліктің сүйікті телехикаясын айналып үлгірген бір емес бесінші маусымын түсірген Келінжан телехикаясында біздің талантты Қобланды Болат бой көтерді. Ұсыныс қалай түсті? Ұсыныс кімнің тарапынан болды деп сұраған біз? Тарапынан ба? Енді жалпы Келінжанның өзіндік бір аудиториясы кең, өзіндік сүйікті
көрермендері бар, жақсы проект қой. Өзімді көріп жүретін, емсіміз бейді. Үйде бір кісілерімі отқанында, ата жерлеріміз отқан, шайшып отқан кезі бір көріп қоламызда о. Шынды мен бұлай жақсы таралды. Одан кейін ойда жоқта аяғасынан осындай сұныс түсті маған. Саған түсті ме, немесе сенен продюсерге? Жоқ, сіздерге қалай айтты, соны сұндырмызды сұраған. Соны сұбалайық дәсі. Неге айтты олар кетті? Менің ұзын қолақтан естуім бойынша, продюсерге сен өзің көңіліңді білдірдің, осы телехикая маған ұнайды, актер ретінде, менде осы телехикаяда болсам ғой деп. Армандаған дейді. Сол рас па? Мәссаған, оны жеке бағдарламасы сөйлесу керексе кейін. Қалжындайым, мен де бұл енді қалай етсер? Екі жақтанда деп айтайықшы. Звезды сатпан істеп айтайықшы. Екі жақтанда көңілдерін бір-біріне түсті деп айтуға болады. Одан кейін енді сол атмосфера бір ен-екші деп. Жалпы сені басқа жанрдағы телехикаяларда көріп халық үйреніп қалды ғой. Театрдағы рөлдерің бір төбе. Ауылдың нағыз атмосферасын суреттейтін телехикаяда бой көрсеткен қалай қиын болмады ма? Жалпы өзің ауылдың баласысың ба? Немесе қаланың баласысың? Қып-қызыл ауылдың баласымыз өзі. Онда оңай болған сияқты. Оңай, иә, ол іштен шық. Ол жерде бір персонажым менің физкультура мұғалімі болдым. Физкультура, спорт сабағының мұғалімі болып сол жаққа жұмысқа келемін де. Сол жерде болатын шытырманды бір кісіні кездестіріп қаламын. Соның арасындағы бір кішкене ит махаббаттар тағысы-тағы. Бірақ... Я осы интрига туралы ашып айтсаң деп. Асықпай айтайық па деп. Айтамыз. Суреттеші сол бір жанды атын айтпай. Ол, мен партнерім жағы айта кетейін. Атын айтпа бірақ. Партнерім, бұл жердегі партнерімді мен көптеріңіз, барлықтарыңыз білесіздер. Біріншіден мықты актриса ретінде. Одан керемет ана ретінде білесіздер, керемет жар ретінде білесіздер бір кісінің. Одан кейін бір маңайына театр актрисасы, кино актрисасы, маңайына әрқашан. Жалпы топ-топ деп айтуға болады. Нұрын шашып жүретін Зарина Кармен дейтін актрисамен мен жаңаға әріптес болдық сахнада. Және де осы актрисамен сен партнер болуды армандаған екенсің. Ол рас енді. Я, құрметті Оян таң хабар көрермендері, дәл қазір бізде эксклюзив. Қобыланды болады, кіммен партнер болғысы келді? Қай актрисамен партнер болуды армандады? Дәл осы жайлы, дәл қазір сұхбаттасамыз. Олай болса, актрисамызды ортаға шақырайық. Зарина Кармен театр және киноактрисасы. Мақтауларыңыздан кейін мен қалай көремін? Шығамайды ғой. Қызыл кілем қайда десе? Қайырлы таң, қайырлы таң. Қайырлы таң, партнерім. Қобыланды, армандар орындалды. Масқара, масқара, масқара. Енді бұндай мақтауды мен өмірімде естімеген шығармын. Партнер деген түсінікті енді араларыңызды кішкене камераға ашып қойсаңыздар. Басқа жұқа бұра бермей жақындасқан. Бізде бәрі жақсы. Енді Қобыланды түсінуге болады енді. Армандаған актрисаның қасында қалай жақын отырса да жарасады. Иә, Қобыланды, шынымен де осы рас қой, Зарина Карменмен армандадым, партнер болды. Қазір білесіздер, Шам театрын білесіздер. Керемет театр бар қазір құрылған. Сол кісілердің номер 37 дейтін спектаклін көргім. Астанада. Астана қаласына сіздер келдіңіздер жастар театрында. Сол кезде отырып, ой шіркін ай деген өтіп. Осы кісі бір қолбағай келді жүрекесің. Жөйтіп біразда басқа жайттым дезің. Бізде бір эпизод бар жаңа айтып жатқан қойылымдан. Көрерменге ұсынайық. Сәлемет, қамызда қалай? Жақсы, жақсы. Амансыздар ма? Я сол жылқыларды емдейм. Асыл тұқымды жылқыларға бөлек күтім керек. Әрине, әрине. Я, мысал, сұңқар ауырып қалды, оны бәйгеге әзірге қосуға болмайды. Қалай қосу болмайды? Біз оны бір-екі күнде жарысқа шығарамыз. Ай, ауыны? Сізің бейінгіз тұра тұршы, ей. Сізің бейінгіз қоғамыз. Қатыса алмайды ол. Оны ертен бәйгеге қатыстыратын болсаңыздар, мүлдем шаба алмайтын болып қалай? Я, судей! Ей, тұра тұршы, ей. Мүлдем қатыса алмаймыз онда? Жүге Қалай қатысады өзіңіз өліңізші? Оңын енді жем жүріне бер, батымызға барынша алғына атығып. Келінжан телехикаясының жаңа кейіпкерлерін көпшілік көрермендер, тұрақты көрермендер ұзақ күтті.
кім болады екен? Енді екеуіңіздің осы кейіпкерлеріңіз қандай атмосфера береді осы телехикаяға? Біз әбден өзінің атмосферасына үйреніп қағамыз осы. Сіздер не бересіздер? Мен кеше салып қойдым, сәл қорқынышты атмосфера береді. Жанрын өзгертеміз деш. Зарина ханым айтсын. Енді атмосфера болғанда, бұл енді жаңа Қобланды өзі айтып кетті, өзінің тұрақты көрерменін тапқан, тіпті көзайымға айналған жақсы бір сериалдардың бірі-біріге дейміз. Сондықтан біз енді атмосфера қоспақ түгілі, кішкене бұны бұзбауға қорықтық шыны керек. Өйткені өзінің үйреншікті кейіпкерлері бар. Олар халықтың бір сүйікті кейіпкерлері. Сондықтан біз енді жайлап, бұлай, ешкімге ешқандай кедергісін келтірмей, өзіміздің жаңағыдай роліміздің линиямызды алып шығуға тырыстық. Атмосферасын бұзбай, бірақ өз атмосферамыз алып келдік. Иә, өйткені келінжанның атмосферасы бөлек, өте мейірімге толы, махаббатқа толы, сондай бір барлығымыздың тіршілігімізді өмірдегі жаңағы ауылдағы тіршіліктің бәрін сипаттайтын керемет сериал болғандықтан, біз енді Қобланды екеуміз сәл ақырын кірдік бұл атмосфераға. Ол жайлы кейіптелеземіз. Одан бұрын мен Зарина ханым сұрағым келіп тұр. Зарина ханым, я сізді театр сахнасында керемет актриса ретінде сіздің партнерларыңызды ерекше атап өткім келеді. Ерке Бұлан аға, Азамат аға мен қаншама үлкен сахналарда, театр сахнасында, кино сахнасында, кинода да бой көтердіңіз, жаңағы бой көрсеттіңіз. Енді Қобланды партнер ретінде қалай екен? Иә, біз енді барлығымыз әріптес болғаннан кейін, Астана болсын, басқа қала болсын, өмірде де тым жақсы араласамыз. Иә, мен енді Қобландының өнеріне, жалпы оның ән айтқанына сырттай ғашық адаммын. Иә, оның тілекшісімін, шыны керек. Ол дұрыс. Ол дұрыс. Оны өзі біледі, мен әндерінің барлығын жақсы білемін. Сондықтан да енді Қобланды деген кезде мен еш уайымдамадым, өйткені кәсіби маман болғаннан кейін. Мен ойлаймын, кинода болсын, сериалда болсын, ең бастысы сенің партнерыңның кәсіби маман болуы. Сондықтан Қобланды болады деген кезде мен өте қуанышты болдым. Зарина ханым, мынадай түйенің бұрасы жақсы, сөздің турасы жақсы дейді ғой. Сіз өзіңіздің тележобалар, қойылым таңдауға болатындай деңгейге жеткен өнерпазсыз ғой, актрисасыз. Енді сізде болып еді жалпы өзіңіздің фильмографиялық тәжірибеңізде дейінше, серіктесіңізге көңіліңіз толмай түсірілім алаңында, бас тартып, орта жолдан кетіп қалып, немесе ұрыс айқайшу болған сияқты бір Ешінде айтпаған бір сұхбаттарда әтілге тегет деген бір моменттер бар шығар. Енді қайсы бірін айтайын. Маған бәрі болмайды. Осында жоба кезінде болады мысал, шетелдік кино актерлер айтып жатады. Мәселен, мынандай кезде менің серіктесімнің аузынан үй шықты деген сияқты. Мен мысал ретінде айтып жатады. Сондықтан жаңағы ұрыс болған деген сияқты. Иә, сәттер сосын ара қатынасымыз мүлдем бұзылып кетті деген сияқты. Рас қой, болып жатады. Мен енді ол енді қалай енді айтамын ыңғайсыз партнер туралы. Айтыңыз, айту керек. Қойшы. Бағдарлама болды. Иә, негізі Алмас, бізді театр актрисаларын әбден партнер таңдама, режиссер таңдама, бәріне көн деп үйретіп тастаған екен. Енді Зарина ханымның жауап бере алмай жатқанындай ақ бар, себебі ол нағыз. Бар сияқты, мен көзінен көріп тұрмын, бір оқиға айтып бергісі келді. Айта алмаймын дейсің. Жоқ, енді оқиға болғанда кейде шынымен де кәсіби маман болмаса, ол актер болмаса, ол мамандықты игермесе, шынымен де қиынақ. Бірге партнер болу ол деген. Бірақ енді айқай шу шығарып кетіп қалу деген ол жат нәрсе, ол кәсібилікке жатпайтын менің ойымша. Сондықтан қайбір площадкада болмасын, бір жақсы көңіл күймен сіздердің бағдарламаларыңыздағыдай. Тамаша, біздің енді бағдарламамыздың ерекшелігі де сол. Шынайы, барынша Әбілмансұр Серіковтің бір айтып берген оқиғасы бар, түсірілім барысында оператор мен ұрысып екеуміз ерегісіп қалғанбыз деп. Өзі де шатақ мінезді жігіт қой негізі. Ол бар нәрсе, шынайы, оның жасыратын нәрсесі жоқ. Бізге қазір хабарласып отырған көрермен бар екен. Айтар тілек лебізі бар ғой деймін. Тыңдасақ, қайырлы таң, тікелей эфирде сіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Оян. Хабарының мына телекөрермендері, жүргізушілері. Қайырлы таң. Сіздерді мінекей бүгінгі жаңа келінжан сериалының жаңа кейіпкерлерін көріп отырмыз. Мына Зарина қызым менен Қобланды балама мен жаңадан қосылған кейіпкерлерге жақсылық тілеймін. Мына сериалды сүйікті актрисалар, актерларымыздың бәрі ойнайды ғой. Қызыға қараймыз. Асыға күтіп жүрген келінжан сериалына жаңадан қосылған Зарина менен Қобландыға
қорқтаймын. Сіздер енді өздеріңіз айтып отырсыздар ғой. Қорқа-қорқа кірдік деп. Зәрина енді ұлттық әуез театрының келді, мықты, талантты актрисасы деп ретінде білемін. Сәттілік тілеймін. Сіздің өмірсіз қазір мен өзім хабарласқым келіп тұр. Зәрина. Ау. Рахмет. Құтты болсын. Көремін асыға. Рахмет. Жаңа образың қандай екенін көремін. Сізге де бар жақсылықты тіледік, күніңіз сәтті өтсін. Көрермен бағасыздана күтіп отыр. Қараңызшы, апамыз хабарласты. Рахмет, апа. Міне, ол дегеніміз көрермен көріп отыр. Енді осы жерде біз жарнамаға үзіліп алайық. Содан кейін бір керемет сұрағым бар. Сөйтейікші. Жарнама. Жарнама. Оян. Таң берекелі болсын, оянған көрермен. Бүгін бізде Келінжан телехикаясының 5-ші маусымында ерекше образдарменен белді театр актрисасы, белді актеры, кино актерлар дәл қазір біздің қасымызда отыр. Зарина ханым, сізден сұрағым келіп тұр. Әр қашан өзіңіздің жаңа образдарыңызбен таңғалдырасыз. Декреттен кейін біраз, ортада паузадан кейін, первая отрицательная рөлінде керемет ана образды ойнап бір рахаттанып қалдым деген бір сұхбатыңыздағы пікіріңізді естідім. Енді Келінжан бұл ауыл туралы, ал сіз Бордың қызымын деп айттыңыз. Ауылдағы жаңағы кейіпкерді сомдауда қандай бір жаңа бір нәрселер зерттедіңіз бе, бір қиыншылық болды ма? Қалай екен ауылдың өмірі? Енді ол зерттегенде менің кейіпкерім ауылдың қызы емес. Қаладан келген, ауылған, еш қиналған жоқ. Сондықтан мен өзім ауылға барғандай болдым десеңші. Өзім ауылға барғандай. Бірақ бұл біздің жаңағыдай бір қанымызда бар нәрсе ғой. Біз қалада өскенмен де, асфальттың қызы болғанмен де. Тегіміз ауыл. Иә, тегіміз ауыл. Оның барлығы сезіліп тұрады. Ауылға барған кезде бір рахаттанасың өзің. Бұл тегізен болды десең. Болды. Болды. Ауылдікі болып шыға келесің. Сондықтан еш айырмашылығы жоқ. Ауыл не, қала не деген сияқты. Қазір ауылдың барлығы қала тектес. Сондықтан бір қиналып зерттедім деп айта алмаймын. Енді екеуіңіздің кейіпкеріңіз маған қызық болып тұр. Аттары кім, олардың кішігірім бір оқиғаларын айтып берсеңіз, қандай қиындықтар болады? Дәулет. Дәулет деген. Карина. Карина. Қалада жұмыс жасап жүрген. Сенің кейіпкерің аты? Дәулет, Дәулет. Дәулет және Каринаның махаббат оқиғасы деп айтуға болады ғой, иә? Қандай бақытсың? Махаббат болғанда қазір енді 6-шы сериясы ғана жүріп жатыр. Махаббатта емес шығар мүмкін. Иә. Интрига ұстап жатыр. Құрметті көрермен, көріңіздер ғой, айтпай тұр. Айтпай тұр. Қалай болады? Карина мен Дәулеттің арасындағы болған ол жалпы махаббат болмай ма деген сияқты. Сондықтан біз қазір бәрін жайып салсақ қызық емес болып қалар. Спойлер дейді ғой. Сондықтан үндемей қоя салайық. Дәулет, Карина. Дәулет пен Карина. Өмірде де қиын сияқты деймін де. Достары бар, туған туыс, дос жаран дегендер бар. Не ар жағында не болады деп сауал қойып сөйтетін шығар, иә, қайта қайта мазаны алып. Айтасыз сен өзіңіз ғой деп. А? Деп айта салайық деп тұрсыңыз ғой. Айналдыра алады. Жақсы, енді сіздердің жаңағы Келінжан жобасындағы серіктестік магияларыңыздың қандай керемет атмосфераны беретінін түсіндік, байланыстың мықты, үйлесімділіктің барын білдік. Енді жарқынайдың сіздерге арнап дайындап отырған бір тест деп айтсам бола ма? Тест бар, сол тестті залымыздың студиямыздың. Оятатын ойын деп айтайықшы. Сіздерді ойынға тартқым келіп тұр. Таңертең қобыланды, міне шай ішіп ояна алмай отырмын. Ал кеттік ендеше. Кім іздеуші болады? Іздеуші? Бұл қандай ойын жалпы? Ережесін алдымен бір түсіндіріп өтсең. Билет ән салмайсыздар. Не істейміз? Біреуіңіз мына құлақ қапты құлақтарыңызға қойып, ештеңе естімей тұрасыз. Бірақ сіздер жаңағы екінші партнеріңіз сізге ұсынған. Иә. Крокодил дейтін ойын ба осы? Жоқ. Екінші партнеріңіз сізге осы студиядан кейбір реквизитті табу керек болады. Соны аузымен сізге айтады. Мысалы, Карина хан, ой, Зарина ханым. Сіздің ана жаңа кейіпкеріңіздің атын бірден жаттап алғансыз. Аха. Кім киеді құлақ қапты? Соны айтыңыздаршы, сосын түсіндірейін. Кім ба? Түсіндіресіз бе маған? Қалай? Екінші адам жүгіріп мына жерде біраз қимыл жасау керек болады. Аха. Мен тұра берейін. Жақсы. Иә. Қазір апаңа жол бер, айына. Сіз былай жасаңыз, Зарина ханым, мында тұра қалыңыз. Қобыланды, мында келіңіз. Жоқ, керісінше, Қобыланды оны көрмейді.
Я дурсу, мен өзім араласып қалмын. Мына студиядан сол затты табуымыз мысалы картина деп айтады, иә? Картина деп айтуым керек. Иә, соны тауып қоңызбен ұстап әкеп беруіңіз керек болады. Себебі ұстайтын кезектер. Олай жасайды, мынаны бар ғой. Астынан алып ұстаңызда сол астында жатқан сөзді айтыңыз. Өйткені көрініп айтсаңыз, көрініп қалады. Соны сіз мынау ма, иә десе, сосын студиядан іздеп табуыңыз керек болады. Иә. Ал онлайн болса, екеуіңіздің қандай партнер екеніңізді... Болды. Уақыт өтіп, бастайды. Өзің ғана көр. Музыка қойды ма? Домбыра. Дұрыс. Домбыра. Қай жерде? Музыка қойып тұрған құлағында. Домбыра, қайда домбыра? Қайда мұна жақсам? Домбыра, біздің осы жерде домбыра бар. Домбыра, дұрыс қойып тұр. Иә. Сонымен реквизитті ол тауып алып кеп беру керек болады. Шарттармен бізде. Қоян. Мынау музыка не істеп жатыр? Қоян қайда енді? Қара, бір жерлерде тұрған шығар мүмкін. Қоян қайда? Білмеймін ғой, қайда екен? Студияда са. Зарина ханым, мына жақтардан қарап. Қоян. Қоян қайда? Маған да сұрақ болды. Қоян қайда бар бізде? Мына жерде. Мүмкін мына жақтарда. Ішінде ма? Жоқ. Тақ қараңыз. Ішінде жоқ қой. Енді мен оның барлығын. Неше уақыт жарғалып отыр, дұрыс па? Қоянды іздеп жатырмыз. Ұяламаған. Компьютерлік ойындар болады ғой, шетінде белгі тұратын ше. Шетінде. Зарина. Жан жағын қара, мұқият. Сен актрисасың. Мұқият қара, жан жақты қара, асты үсті жерді қара. Қоянлар, үшіншісіз. Қарайсың, кет. Мынау музыка, сені неше естіп тұрған жоқпын. Қойш! Помада? Иә! Помада? Оны бар, бұл табы өте өте болады, өткен жастырған. Бәрекелді. Тағы бір сөз бар ма? Аусамыз ба? Кофе. Yes. Мә, керемет. Енді бұны мен жақсы көрмеймін. Екеуміз партнер ретінде. Күшті сезім жатыр жоқ. Сізде кофе жоқ қой ішінде. Ұтысы мен. Қалай ұйтырады негізі. Көрермендер кофе шашып отырады деп ойлаймын. Бәрі ойлайды. Иә, қайда екен? Ыстық су құйып. Студияның бір жерінде кофе жасырынып тұр. Соны Зарина ханым іздеп жатыр. Кофе. Кофе машина бола ма? Жоқ. Бол, чик. Бол. Алмастың телефоны. Телефон? Алмастың телефоны. Алмас. Телефоны. Алмастың телефоны. Е. Сонда просып та бересің. Алмастың телефоны өзіңіз сұрайсыз ғой. Телефон менде жоқ. Тіп көретін шығар, мүмкін сізде шығар. Жоқ, телефон менде жоқ. Менде жоқ. Осы жерде. Қай жерде екен? Алмас қай жерде отырады? Біз Алмастың ерекше телефонын жасырдым. Тамам ғой. Иә, бәрекелді. Бәрекелді, дұрыс. Кеттік. Дұрыс. Ну, не бітпейді. Тарелка. Салат?
Тарелка. Өзің салбай десе. Тарелка. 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 Тарелка? Иә. Yeah. Тарелка. Тарелка. Афроамериканецтердің музыкасын қойып қойған. Жақсы музыка болса болды. Мен қазір табуым музыкаға байласты. Енді ауысамыз ба? Болды, болды. Зарда қалымға сіздердің екендеріңіз мұнау. Вербалды емес байланыстарыңызды қаншалықты екендеріңіз көріп. Ал ортаға ойсайық студия. Бағдарлама соңына да келіп жетті өздеріңізден. Бір-бір ауыз сөз таңғы тілек естісек, және бірге тұрып осы жерде қайда кетіп қойдыңыз? Таңғы тілек бір-бір ауыз сөз естіп, эфирімізді бірге тәмамдайық ендеше. Қайырлы таң, құрметті қазақстандықтар, құрметті жерлестер. Барлықтарыңызға тек жақсылық тілейміз, көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Құлақтарыңызға алтын сырқа айта кетейік, 15-ші 42 күні Астана қаласында Ресто бар, D51 дейтін мекемеде менің шығармашылық кешім өтеді. D51. Қолдарыңыз бос болып жатса, келіңіздер, демалып кетіңіздер, ән тыңдап кетіңіздер, маған кішкене демеу болып кетіңіздер. Залинаға, келінжанды көріңіздер. Және мен әріптестеріме Алмас, Жарқынай, Зарина сіздерге шығармашылық табыстар тілей беремін. Тек жақсылық болсын. Экрандарымызда тек жақсы жаңалықтармен ғана бөлісіп отырайық халқымыз. Әмин. Айтқан келсін. Мен айтайын, иә, енді қазақ халқына менің айтарым, әр атқан таңдарыңыз тек жақсы көңіл күймен атсын. Және де Оян бағдарламасы әрдайым қосылу болсын. Келінжанның біздің кейіпкерлеріміз ары қарай қалай болады екен, қалай өрбиді екен көріңіздер, бағасын беріңіздер. Көп рахмет, Оян таң хабарын көрермендері, театр сахнасында да Құдай қаласа Зарина ханымның жаңа премьералары бар, оның барлығын Зарина ханымның парақшасынан көрсеңіздер болады. Келгендеріңізге көп рахмет. Келінжан телехикаясының 5-ші маусымын жіберіп алмаңыздар, себебі дәл осындай біз мақтанатын актер мен актриса жаңа кейіпкердің рөлін сомдайды. Қалай болады екен, қалай уақиға өрбейді екен, оны бірге көресіз. Эфирімізді көргін келтіргендеріңізге мың алғыс. Кинода да, театрда да премьераларыңыз көп болсын. Күндеріңіз сәтті өтсін дейміз, құрметті көрермен. Біз осылай бүгінгі эфирімізді тәмамдаймыз. Ертеңге дейін айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Оянда, хабарды қос! Оян. Oh, yeah.